қадірлі көрермен, Абай облысындағы күн райын синоптиктерден осылай болжап отыр. Біз хабарымыз жалғастырамыз кезекте. Атаулы күндер айдары бүгін айтып өткенде 3-ші сәуір. Бүгін қандай маңызды оқиғалар орын алған екен, қандай танымал тұлғалар дүниеге келген, бірге таныс болайық. Жер шарында таңға жайып мереке бар, ол ұялы телефонның туған күнінен алған көктемде 3-ші сәуірде аталы өтетін мейрам қазіргі заманда әлі жүре алмайтын балалардың өзі ұялы телефонның не екенін білет. Олар туысқандарына, жақындарына қоңырау шалуға болатынын түсінбеуі мүмкін, десе де музыкалық ойыншық ретінде қабылдап, батырмаларын оң солды басуға тырысады. Ал ересектер бұл гаджетсіз өмірін елестете алмайды десек те болады. Телефонның тарихын білу баршаға қызық болса керек. 1973 жылдың 3-ші сәуірінде Моторола компаниясының инженері Мартин Купер 2,5 келі тартатын Моторола ұялы телефонынан компания кеңсесіне алғаш рет қоңырау шалған екен. Содан бері адамзат басқаша өмір сүре бастады, өйткені кей жерде жүрсең де абонентпен дереу байланысу мүмкіндігі дәл осы уақыттан бері пайда болған екен. Сонымен қатар 1863 жылы ақшты алғашқы әскери теңіз медальдары табысталған екен. 1879 жылы София Болгарияның астанасы деп жарияланды. 1885 жылы неміс өнертапқышы Готлиб Даймлер өзінің алғашқы қозғалтышына патент алған. 1905 жылы Аргентинадағы ең танымал спорт клубтарының бірі Бока Хуниорс құрылған екен. 1915 жылы ақын Абдулла Жұмағалиев дүниеге келді. 1953 жылы опера әншісі Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі Кенжеғали Мыржықбай дүниеге келді. 1958 жылы композитор Қазақ ұлттық университетінің тәрбие ісі жөніндегі проректоры, кафедра меңгерушісі, Қазақстан композиторлар одағының төрағасы Серік Еркінбеков дүниеге келді. Сонымен қатар 1961 жылы америкалық комедия актері, режиссер, продюсер және әнші Эдди Мерфи дүниеге келген болатын. Ол 1980 жылдары аса танымал комедия актері болған. Иә, қымбатты көрермен, 3-ші сәуір елесінде сақталған елеулі оқиғалармен есте қалса, әлем жұртшылығын осындай маңызды айтулы күндер есте қалған екен. Біз хабарымызды баста, қадірлі көрермен, алғашқы сағатымыздың тақырыбы интернет алаяқтықтан сақ болыңыз. Бүгінде өршіп тұрған өте маңызды проблемалық мәселелердің бірі алғаш сағатымызда осы тақырып аясында ой өрбітетін боламыз. Иә, қымбатты көрермен, олай болса студиямызға жайғасқан қадірлі мейманмен де таныс болыңыздар. Әсет Егебаев, Абай облысы криминалдық полиция басқармасының жедел уәкілі. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы, бәрі. Тамаша. Енді осыған дейін айтып өткендей, алғаш сағатымызда интернет алаяқты жайлы ғаламторда түрлі әлеуметтік желілерде болсын орын алып тұратын осы алаяқтықтың түрі жайлы ой өрбітетін боламыз. Енді шыны керек, бүгінде бұл енді үлкен ауқымды мәселелердің бірі. Қандай шаралар осы үлкен проблемаға, интернет алаяқтыққа қарсы қандай шаралар қолданған абзал деп санайсыздар? Енді интернеттің алаяқтық өзекті проблемалардың бірі бүгінгі таңда. Оған қазіргі Қазақстан Республикасының ішкі істер министрінің киберқылмысқа және оның ішінде интернет алаяқтыққа қарсы бағдарламасы орын алып жатыр. Сол бағдарлама жоспарына сай істер жүргізілуде. Ең бірінші бұл қылмыстарды ашып және тергеу болып табылады және профилактикалық іс-шаралар қолданып жатыр. Осы жылы полиция департаментінің бастығымен, бұйрығымен 1-12 ақпан аралығында стоп мошенник жедел профилактикалық іс-шара өткізілді. Онда әрбір үй, әрбір пәтер сондай принципте өткізілді. Әрбір үйге, әрбір пәтерге кіріп, алаяқтықтың түрлерімен таныстырып халықты. Сондай үлкен ауқымды облыс аумағында профилактикалық іс-шара жүргізілді. Соның әрине оның да нәтижесі бар. Өте интернет алаяқтықтың саны түсіп, кішкене азаюына себеп болып отыр. Жалпы халықтың сауаты қандай екен бұл уақытта? Көп дүниелерді біле білмейтін жағдайлар жалпы кездесіп жататын шығар, иә? Кездеседі, әрине кездеседі. Адам
бір жерден естіп жатса да, біз міне эфирде отырмыз, оны естісе де көбінесе мән бермейді. Өзі тап болмағанша, бір танысы тап болмағанша ондай. Ондайға енді осы үлкен іс-шара кезінде біз көптеген пәтерлерге кіріп таныстырып өзіміз жүріп, таныстырғанда көбінесе көп білмейді екен. Енді қазір көп әлеуметтік желілерде отырады. Не қарағысы келеді, не көргісі келеді, бәрі қол жетімді болып келеді. Соған байланысты да интернет алаяқтықтың өсуіне де сол себепкер болып отыр. Опен осы интернет алаяқтық көбінесе кімдер тап болады, жас ерекшелігіне байланысты біз енді үлкен кісілер деп болжамдаймыз, иә? Шынымен де негізі қалай екен? Шынымен де солай болып келеді ол, негізі 45 жастан жоғары қарай жиі кездеседі. Әрине жастары да бар, барлығы бар, бірақ жиі кездесетіні 45-40 жастан жоғары қарай. Көбінесе ол адамдар интернет желісінде сауаттылығы төмендеу болғандықтан. Жалпы енді интернет алаяқтыққа тап болған кезде міндетті түрде алдын ала іс-шара қолдану керек, иә? Иә, әрине. Негізі кибер гигиенаны сақтау керек. Әрбір жерде әлеуметтік желілерде отырамыз, сайттарда отырамыз барлығы. Кибер гигиена деген тақырып бар өзі бөлек, үлкен ауқымды. Кибер гигиенаны сақтағанда бұл әлеуметтік желілерде өзін жеке деректерімізді кішке сақтамау. Бұл да үлкен себеп болып келеді. Жеке деректері бар, SMS кодтар бар. Ең бастысы қазіргі жаңа түрі шығып жатыр WhatsApp арқылы. WhatsApp желісінде группалар ашылып, помощь оголосования, да? Сонда бұл ссылка, скам ссылкалар, бұл ссылкаға кірген бетте сіздің WhatsApp-ыңыз тәркіленіп, взлом жасалып, сіздің атыңыздан басқа жақтарға уже басқа адамдардан ақшалай қаражаттар сұрау бойынша, көмек бойынша сұрап, сондай жиі кездесіп жатыр. Содан SMS код әрбір бейтаныс бір ссылкаларға кірмеу, жүктемеу, әрбір программалар бар, Hope to Desk, Any Desk деп. Олар қашықтықтан өздері істей береді өздері. Енді тағы да бір жаңағы интернет алаяқтықтың танымал түрі ол жаңағы сауда, иә? Ғаламтар арқылы сауда. Осы бағыт бойынша көбінесе жаңағы интернет қолданушылары, желі қолданушылары алданып қалып жатады. Осы мәселеге тоқталып өтсеңіз. Сауда мәселесі енді сауда әрқашанда болды. Енді қазіргі заманда осы Инстаграм арқылы, OLX, Колеса. Олар ең бастысы немен алады? Ең бастысы төмен баға. Әрбір нәрсе киім, автокөлік болсын, тағы басқа заттар болғанда төмен бағаға қарайды. Төмен бағаға уже адамда қызығушылық пайда болады. Ол қызығушылыққа байланысты ол хабарласып, жазып, сосын алдын ала төлем жасалады. Алдын ала төлем жасалады. Және қазіргі таңда бізде Каспи желілерде, басқа да желілерде, банктерде немелер бар? Рассрочка. Несие береді. Сол несие арқылы. Бұл қазіргі таңда интернет алаяқтықтың ең бір проблемасы бұл дропер деген. Дроперлер көп. Енді алаяқ өзі дропер арқылы, дропер деген ол ақшалай қаражат сол кісі арқылы өтетін адамдар дропер деп айтамыз. Сол дропер арқылы IP-ларын ашып, енді уже несиелер алдырта алады. Сол арқылы өз жұмысын жасайды. Енді бүгінде қаншалықты жиі көп тіркелген бе, бұл тұста енді интернет алаяқтықтың енді күн санап түрлі тәсілдері шығып жатыр ғой енді. Бұның алдын алу жолында көптеген іс-шараларда қолданып жататын шығар. Иә, әрине көптеген іс-шаралар болып жатыр, ең профилактикалық болып жатыр. Жаңадан сай программалар бар, оларда үлкен қаражаттар бөлініп жатыр. Бүгінгі таңда енді
осы 2024 жылын бүгінгі күнге дейін 137 интернет алаяқтық тіркелген. Енді бұл әрине осында көп деген іс-шаралар ебек жүргізілдік. Былтыр 2023 жылға қарағанда төмендеп берді. Енді халықпен таныстырып жатырмыз, сауаттылығын ашып. Интернет желісінде финанс арқылы. Бәрін бөлу керек, қазір кітанда көп деген таралған бір түрі болып кеш жатыр. Бұл видео зону арқылы хабарласы бастады. Көрініп тұр басқа шетел азаматтары хабарласып, өзін полиция қызметкерлері, прокуратура қызметкерлері таныстырып, өздерін талаптарын орындатып, ақшалай қаражаттарын емдені отыр. Иә, осындай алаяқтықтың түрін біз әлеуметтік желіден де байқап қалдық. Жалпы жаңағы видео арқылы хабарласады. Бұл жерден жаңағы отырған жиһаздары барлығы бөлмесінде сол өзіне өзі таныстырғандай сай келіп тұрады. Әрине бұл жерде бірден жаңағы желі қолданушы сеніп қалуы мүмкін. Иә, жалпы бұндай жағдайда не істеу керек? Мысалы жаңағы полиция қызметкерімін дейді, немесе банк қызметкерімін дейді, жаңағы хабарласып тұрған адам не істеу керек? Мүмкін бірден полиция қызметкеріне хабарласу керек пе? Негізі видеозвонокпен хабарласқанда өзінде көрсетпеуге тырысу керек. Қазір интернет дамыған, олар сіздің дауысыңызды да жасай алады, түріңізді де жасай алады. Иә, көрсетпеуге тырысу керек. СМС кодтарды, жеке деректерді хабарламау ең бастысы. Бірақ енді әртүрлі жағдай болады. Хабарлаған жағдайда дереу полиция қызметкерлеріне, банк қызметкерлеріне хабарласу керек. Барлық есеп шоттарды бұғаттау керек. Бізде қазіргі кенен тағы таралған байланыс операторлар болады. Сіздің сим-картымыздан мерзім өтті. Әр қарай қолданасыз ба, жоқ па? Қолданам. Қолдансаңыз қазір СМС жібереміз, соны бізге айтыңыз деп. Сол СМС код арқылы көптеген қаражатымен емденеді. Әрине көп жағдай болды, адамдар басында сеніп, бірақ дереу полицияға хабарласып, банктерге хабарласып, барлық шоттарын бұғаттап тоқтатқан кездер көп болды. Ең бастысы СМС код ешқайда жібермеу керек. Енді осы таяуда біздің бір танысымыздың да болған оқиға болды. Ол кісінің атынан басқа бір танымайтын адам несие рәсімдеп қойған. Яғни соны анықтау жолында енді өз белгілі бір құқық қорғау органдарына хабарласып, осы жайтты шешу мақсатында жұмыс жасап жатыр қазір. Сондай жағдайда тіркелген болатын осы таяуда ғана. Енді бұл несие рәсімдеу деген ең танымал түрлерінің бірі осы. Енді жалпы алданып қалған жағдайда не істеу керек? Адам мысалы жаңағы интернет алаяқтық жүзеге асты, алданып қалды. Себебі бізде енді тағы бір кездесетін мәселе ғой, өздері шешуге тырысады, немесе елемей қалады. Одан әрі ғаламтордан жаңағы жауабын іздеп тағы бір алданып қалуға бір жаңағы қадам жасап жатады. Ондай жағдайлар болды. Иә, сондықтан бірден полиция қызметіне хабарласу ұзатпау керек. Уақытты ұзатпай полицияға хабарласса, одан ары қарай біз банк қызметкерлеріне, ары қарай дроперлер баған алдындағы айтқандағыдай соларға шығып, енді дроперлер көбінесе біздің қалада болмайды, басқа қалаларда болады. Бізде енді осы жаққа хабарласып, ақшаларын қайтаруға мүмкіндік бар. Дереу хабарласса. Дер кезінде шешім қабылдаса. Бұл жерде уақыт жоғалтып алмау, иә? Уақыт жоғалтып алмау, иә. Бізде ондай жағдайлар көп болды. Ақшаларын дереу өздері жүгіріп келді, және алдан қалдым, өзім байқаған жоқпын деп. Біз дереу хабарласып, чектерін қарап, қайда кетті, банк қызметкерлерімен бірлесе жұмыс істеп, ақшаларын қайтарып, қаражатты. Жалпы осы интернет алаяқтық мәселесі жыл сайын артып келе ме, әлде тұрақты, немесе кеміп келе ме? Жалпы қаншалықты көбейеді? Негізі осы 2023 жылға деген қараса өте ауқымды өсті. Енді қазір бүгінгі таңда көптеген іс-шаралар жүргізілуге байланысты азайып келе жатыр. Осы енді 1-90 бітті, 1-90-ға қарағанда азаюда.
Енді я, бұл ретте жаңағы халықтың сауатын артыру мақсатында жаңағы өткізіліп жатқан шаралар өзінің әсерін беріп жатыр, иә? Былайша айтқанда. Тамаша. Енді тағы да бір мәселе, жалпы көбінесе жеңіл қаражат табу мақсатында да түрлі сенімсіз аккаунттарға жүгініп жатады тұрғындар, желі жаңағы қолданушылары. Бірақ олардың тарапынан да жаңағы интернет алаяқтық жүзеге асып алданып қалып жатады. Яғни сіз маған осынша қаражат жібересіз, оны еселеп береміз деген сияқты дүние айтады. Нәтижесінде алданып қалып жатады. Бұндай фактілер де тіркелетін шығар. Фактілер көп, иә. Қаражат алып береміз, несие алып береміз дегендер бар. Және енді мәселе үй жай болып келеді. Үй алып береміз. Енді первоначальный взнос дейді ғой, ипотекада. Көбін қолында ондай қаражат жоқ. Сол первоначальный взноссыз сізге үйді алып береміз ипотекаға. Сондай төлемей ақ рәсімдеп береміз деген сияқты ғой, иә? Иә, ай сайын төлей бересіз, ары қарай болады деген сияқты. Енді адамдар амалсыздан сенеді. Маған белгілі бір сома жіберу керек болар. Әрине, миллион 500 мың, әрі қалай. Ондай бізде жағдайлар көп болды, ұсталғанда, жабылғанда адамдар болды. Сотқа кеткен. Және де он ай ақшаның тағы бір мәселесі ол инвестициялар болып табылады. Инстаграм желісінде, Ютубта да бәрі жерде бар. Қазмұнайгаз инвестиция, тағы басқалар. Бұл инвестицияға көп адамдар алданады. Өйткені олар пайда көремді. Ең біріншіден бір талаптар қояды, ол талапты орындаған соң оған ақша әрине береді, азымас. Одан кейін тағы жұмыстар тапсырады, ол жұмыстарды орындағанда сіз осынша ұттыңыз, ол ақшаны шығару үшін осынша тағы да бір сумманы сіз салу керексіз. Сол арқылы енді миллиондаған қаражат алу жатыр. Және де ең таралған жастардың арасында он аяқша телеграм каналда барлықтарда он аяқша жұмыс сауда деп алдап жатады. Жастардың өзі кейбірлері біледі, кейбірлері білмейді. Солардың есеп шоттары арқылы алаяқтықпен табылған ақшалай қаражаттар өтіп жатыр. Енді оларға ештеңе істей алмаймыз деп айтпаймын. Міне осы жақында ғана бұйрық болды. Қазіргі дроппер деп айттық қой, солай жастар. Жастар болсын, басқалар болсын, олардан граждан сот арқылы солардан ақшалай қаражатты қайтарып алуға болады. Өндіріп алуға болады. Өндіріп алуға болады. Өндіріледі де. Ондай практикада бар жұмыстар. Тамаша. Енді жаңа тағы да бір мәселе әлеуметтік желідегі спам, жаңағы SMS, иә? Хабарламалар, хаттамалар. Көбінесе енді бұл ретте жаңағы жастардың тарапынан сауаттылығы байқалады, десе де үлкен кісілеріміз алданып қалып жатыр. Жаңағы 30 ойын өтті, сіздің жаңағы сіз қатысып осындай сома немесе осындай қаражат бойынша сыйлықты дейді ұтып алдыңыз, сыйлықты алу үшін біз сізге жібереміз, ол үшін бізге қаражат жібересіз деген сияқты. Яғни белгілі бір соманы сізге қайтадан береміз. Бұл да бір өршіп тұрған жаңағы мәселелердің бірі ғой, иә? Жаңа да айта кеткендей инвестиция мысалы, ол да сол болып табылады. Сіз осынша ұттыңыз, сізге ол ақшаны шығару үшін, ол қазір бұғатталған, ол ақшаны шығару үшін сізге 100 мың жіберу керек, ол шығарылды, оның анын тағы бірден кері шығару үшін, тағы 200 мың жіберу керек деген сияқтылар болады. Және де межесін көбейте береді, әрі қарай. Иә, дәл солай. Сосын жастарда аббревиатуралар көп сөйлескенде де скаминг дейміз, сондай сол ссылкаларға байланысты. Және де бұл скам ссылканы жасап, олар OLX мысалы, колесы, OLX-та мүмкін доставкалар арқылы. Бір сіз осы столды сатып отырсаңыз, столыңыз жақсы маған ұнады, мен басқа қаладанмын, маған доставка арқылы жіберсеңіз. Қандай доставка? Сізге ссылка жібереді, ссылкаға кіресіз, өз деректеріңізді толтырасыз, фамилия, тегін, атын, жылын, карточка, осыдан шешіледі деп, CVV код бәрін теріледі, болды. Адам жоғалып қалады, иә. Оның бәрі сақталады, адам жоғалады. Болды, уже сіздің атыңызда несие, немесе сіздің шотыңызда ақша шешіледі. Сондықтан да ол белгісіз бір ссылкаларға кірудің ешқашан қажеті жоқ. Бұл ссылка арқылы сіздің деректеріңіз алынады.
интернет бір бөлігі өзгелдің азаматы болып жатады. Бұндай жағдайларда жүйе кездесе, жалпы бұндай жағдай тіркелген кезде қаражат қайтан қайтарыла ма, жалпы қалай ары қарай жұмыс жасалады? Иә, өзге елде отырып хабарласып, өзінің банк қызметкерлері, полиция қызметкерлеріне видео звондаған көбінесе өзге шет елдерде отырып хабарласады, өйткені енді біздің елімізде осы тезірек ұсталуы мүмкін. Әрине көптеген международный поручениелер бар, барлық жұмыстар жасалуда. Және де жаңа айтқандағыдай, олар ақшаның барлығы дроперлер арқылы өтеді. Ол дроперлерден бұғаттап, өндіріп, ол ақшаны қайтарып жатқандай жағдайлар бар. Сол арқылы. Және де дереу арада хабарласқан жағдайда ақшаны тоқтатып хабарласқандар да бар. Және көбі Binance, Bitcoin арқылы ақшаны шығарғысы келеді. Бірақ та заңнама бар. Бұл Binance пен айналысқан әрбір адам айналысса бере алмайды. Айналысқанымен оның лицензиясы керек, налогын төлеу керек. Заң жүзінде реттелу керек. Бұл реттелмеген жағдайда бұл штраф төленеді. Айыппұл. Енді сіздің тарапыңыздан тұрғындарға белгілі бір кеңестер болса, айтар ойыңыз болса осы мақсатта. Мархабат. Ең бастысы кибергигиенаны сақтау керек. Ешкімге ең біріншіден есіміз код жалдамау керек. Әлеуметтік желілерде, сайттарда өз деректерімізді қалдырмау керек. Фамилиямызды, атымызды, тегімізді. Көбінесе әрбір көрінген сайттарда тіркелмеу керек. Және де халыққа айтатын, банк қызметкері ешқашан хабарласып сізден ондай деректер сұрамайды. Банк қызметкері өзі біледі, кімге хабарласып қандай дерек бар екен. Тамаша, көп көп рахмет, Әсет мырза, берген ақпаратыңызға, қажетті дүниелермен бөлістіңіз. Енді осы эфирді көріп, сіздің берген сұхбатыңызды тамашалап, сіздің көрерменнің тарапынан да жаңағы интернеттегі сауаттылығы артып, бұндай жағдайлар азайып, бір ой түйеді деген сенімдеміз. Сіздің сұхбатыңыз үшін алғыс білдіреміз. Алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге, алдағы уақытта тек қана сәттілік өзіңізге. Сізге рахмет. Қадірлі көрермен, өзекті мәселені әрі қарай жалғастырамыз. Енді бүгінде қолымыз қалт етсе ғаламтордағы дүкендерді аралап, жаңағы онлайн дүкендерге кіріп кетіп жатамыз. Енді тек қана кіріп қана қоймай, көбінесе енді түрлі тауарларды да сатып алып қалып жатамыз. Қадірлі көрермен, десе де онлайн сауда әрине ыңғайлы, үйде отырып онлайн режимде интернет ғаламтор арқылы тапсырыс берсек те, келген жаңағы тауардың сапасы әр қашанда үнемі керемет деңгейде деп айта алмаймыз. Бұндай жайлар жиі тіркеліп жатады. Жаңағы берген тауар айтылғандай жаңағы нақты өзінің сапасында келмейді, иә, сай келмейді. Осы жайлар әріптесіміз бейнематериал дайындаған, бірге тамашалайық. Елордалық Динара алаяқтарға алданып қалған. Дүкендерден өзінен айтын жиһаз таппаған соң әлеуметтік желі арқылы тапсырыс жасапты. Сатушы Қытайдан бір айда жеткізіп берем деп уәде береді. Алайда жеме-жемге келгенде тауар да, ақша да жоқ болып шыққан. Инстаграмнан бір жігіт тауып алдым. Осы Қытайдан жиһазды әкелуге көмектеседі екен. Өзіме ұнаған мебель 750 мыңға шықты. Сосын пікірлерін қарадым, парақшасы өте пікірлері жақсы екен. Сосын өзім де ойланбастан ақшаны аударған болатынмын. Ол маған бір айдың ішінде жеткіземіз деп уәде берді. Бірақ та жарты жыл болды, әлі де жиһазым да жоқ, ақша да жоқ. Осыған дейін жиһаздан бөлек люстралар, кілем заказ берген болатынмын. Ешқандай да кідірмей келді, барлығы жақсы болды. Қарап отырсам, қазір ответ жоқ, парақшаны да таба алмадым. Мені барлық жерден блоктап тастаған. Әлеуметтік желіде жарнамасы жер жаратын байерлер көбейіп барады. Бірі шетелден арзан бағада тауар алуға көмектесем десе, енді бірі жабық WhatsApp чаттарын сатумен айналысады. Мұндай алаяқтарға алданғандар аз емес. 9000 теңгеге беріп едім, 40 күнде келеді деген. 4 ай болды, әлі жоқ.
Қазалдан баян деген бар. Бір жылдан асты тауарыңыз кеденде тұр деп алдап жүр. Мақұл деп ақша салдым. Енді ақша жоқ. 2022 жылы мен де тапсырыс бергенмін. Екі айда әкелеміз деген үстел, орындық, диван да жоқ. Бірақ арыз жазғам. Мүмкін болып қалар деп күтіп жүрмін. Қытайдан 6 ай мен 12 ай арасында тауар әкелемін деп суреттерін сатты. Ал біз халықтан тапсырыс жинап, үстіне 5-10 мың теңге қосып, декретте отырып табыс табамыз деп басымыз бәлеге қалды. Жыл басынан бері тіркелген қылмысты құқық бұзушылықтардың 30% алаяқтық бабына қатысты. Зерттеулерге сүйенсек, Алматы, Астана, Шымкент және Қарағанды облысының тұрғындары жиі зардап шегеді. Олардың көбі орта жастағы әйелдер дейді мамандар. Ағымдағы жылы 10 айдың қорытындысы бойынша 15 мыңнан астам қылмыстық іс қозғалды. Оның ішінде осы арызды саналады. Залал келтіргені 15 миллиардтан астам, қайтарылғаны 600 миллионнан астам. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 190-шы бабының 2-ші тармағы, 4-ші тармақшасы көзделген. Бұнда санкциясы 3 жылдан 10 жылға кейін. Бірақ сот шешімімен ол көзделеді, орнатылады, нақты қандай жаза келтіріледі. Арызданушылардың көбі үйге қажетті заттар мен киім-кешек алған. Кейбірінің заты бөлініп келсе, тағы бірінің өлшемі тапсырысқа сай емес. Тұтынушылардың құқығын қорғау ұйымына дәл осындай шағыммен аптасына 10-нан астам азамат көмек сұрап келеді екен. Бізде көп товар, сауда жасайтын товарлар, ол диван, шифонерлер және кухонный гарнитурлар онлайн арқылы жасайды. Сонда біздің тұтынушылар кімге ақшан жібергенін білмейді. Ол алдында, сатудың алдында, товарды алудың алдында сатушының иінін білу керек, иін, аты жөнін білу керек. Әсіресе тауар сатып аларда интернет алаяқтарға алданып қалмас үшін мына ережелерді есте ұстаған абзал. Сатушының толық аты жөнін білу, төлем жасайтын кезде ресми сервисті пайдалану, реквизитті тексеру, интернет дүкеннің мекен жайын анықтау, өзге де сатып алушылардың пікірін оқу. Сондай-ақ, сайтта авторлық құқықтың қорғалғанына көз жеткізу. Алдағы уақытта тұтынушылар құқығын қорғау туралы жаңа заң жобасы шеңберінде интернет ресурстар сауда объектілер саналады. Тиісінше сатушыларға қойылатын барлық талап онлайн режимде жұмыс істейтін саудагерлерге де қолданылмақ. Қымбатты көрермен, осындай маңызды ақпараттан кейін біз бағдарламамызды жалғастырамыз. Яғни бүгінде өршіп тұрған мәселе бұл интернет алаяқтық. Яғни желі арқылы өз жұмыстарын жүргізіп, түрлі жағдайлар орын алуда. Бұл енді адамның сауаттылығына да байланысты. Осындай кереғар ақпараттарға сүйенбеуге және оларды тексеріп алып, белгілі бір нәтижелерге келуге шақырамыз. Енді осы тұста жалпы біздің тақырыбымыз интернет алаяқтықтан сақ болыңыз тақырыбында сұхбатымызды әрі қарай жалғастыратын боламыз. Студиямызға жайғасқан қадірлі меймандарымыз да бар. Таныс болыңыздар. Әлімжан Білалов, Ернұр Зейнолла, Әлімжан Күзембаев, IT мамандығы бойынша жоғары курс студенттері. Қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер. Көңіл күйлеріңіз қалай? Жақсы. Тамаша. Жалпы енді қазіргі уақытта интернет алаяқтық өте өршіп тұр, иә. Жиі кездеседі. Енді сіздер IT маманы болғандықтан өздеріңізден білсек, қандай түрлері бүгінгі күнде өте жиі кездеседі? Негізінен алаяқтық қазіргі таңда интернет бойынша қатаң таралуда. Осылайша бізде мысалы интернет алаяқтың көптеген түрлері қалыптасқан болатын. Енді бұрынғысын айтып кетсем сіздерге, бірінші бұл фишинг әдісі, телефондағы алаяқтықтар бар және SMS-тік алаяқтар. Фишинг әдісі бұл мысалы қандай да бір әлеуметтік пошта арқылы жүргізілсе, ал телефондық алаяқтық енді телефон номері арқылы жүргізілетін алаяқтың түрлерін жатқызамыз. Негізінен қазіргі 21-ші ғасыр технологиялар заманы. Осындай заманда бізде жаңа технологиялармен қатар алаяқтың түрлері де пайда бола бастады жаңадан. Мысалы дипфейкинг. Дипфейк бұл салыстырмалы түрде жаңында пайда болды, яғни 2014 жылы. Негізінен термин 2014 жылы енгізілсе де, ол өзіндік қолданысқа жаңа ғана еніп отыр. Қолданысқа енумен қатар көптеген адамдар оны жаман жағдайларда пайдалана бастады дипфейкингті. Дипфейк дегеніміз өзі фейк деген сөзден құралған, яғни подделка, немесе жалғандық.
осылайша дефейк, яғни бұл бейнелерді, адамның дауыстарын қайталау, яғни бұл биометрикалық ақпаратын қайталау немесе өзгерту болып табылады. Өте жиі кездесетін. Өте жиі кездесет қазіргі таңда, иә. Тағы да айта кететін алаяқ түрлері бұл, яғни колл-центр арқылы, яғни бұл белгілі бір адамдар сізге хабарласып, мысалға, банк шотынан сізден мысалға ақша аударылған жатыр, сіз қандай да бір код айтыңыз деп айтуы мүмкін. Яғни ондайға сенбеу керек, себебі банк ешқашан сізден код сұрамайды. Ондай жағдайда трубканы дереу қойып, мысалға банк қызметкерлеріне банктің өзіне хабарласып, мән жағдайды сұрап білу қажет. Тағы да бір айта кететін. Қазіргі таңда алаяқтықтың дамығаны соншалықты, қазір қандай да бір адамның социалдық сеттерін кіріп алып, оған өз туысқандарына, достарына SMS жүйе арқылы өз сол адамды өзінің туысы ретінде, досы ретінде маған ақша бере тұршы деген сияқты көптеген алаяқтар дамуда қазір. Өте жиі кездесетін факторлардың бірі болып тұр, иә? Иә. Бұл ретте жаңағы адамдар өзінің жеке бас деректерін, ақпаратын ешқайда жарияламау керек, иә? Бұл ең басты ескеретін дүние, иә? Жалпы енді осы интернет алаяқтықтан сақтану үшін белгілі бір жалпы ұялы телефонға құрылғылар орнату да маңызды шығар. Бұл ретте енді өздеріңізден білсек, қандай құрылғылар қазіргі уақытта көмектесуі мүмкін? Ол құрылғылардың бірі ол мысалға VPN. VPN арқылы біз өзіміздің жеке мәліметтерімізді құтқара аламыз. Және де алаяқтардан қорғаудың тағы да бір түрі ол өзіміздің ақпаратымызды, өзіміз жайлы карта реквизиттарын, өзіміздің номерімізді қандай да бір адамдарға, бөтен адамдарға жібермеу керек. Тағы алдын алу жолын айтсақ, жаңа айтып кеткендей, біз интернетте қазір әрбір адам туралы ақпарат толықтай бар. Сондықтан біз интернетқа мысалы телефон номерімізді, адресімізді және басқа да мысалы банк карточкасының реквизиттарын салуға болмайды. Егер мысалға сізге қандай да бір сайтқа немесе қандай да бір мекемеге номер керек болса, ондай жерге сілтемеде жұмыс телефон номерін қою керек болады. Егер сізге мысалға алаяқтар звондап, мысалға достарыңыз немесе туыстарыңыз болып танылса сізге, ол яғни алаяқ болып саналады. Себебі достарыңыз, туыстарыңыз сіздің жұмыс телефонына хабарласпас еді. Сол сияқты тағы да негізі ақпараттарды қорғауда бізде қазіргі таңда көптеген жүйелер бар, бағдарламалар. Оның ішінде мысалы антивирустық жүйелер көптеген жасалып жатыр. Әрине оның кейбіреуінде өзіндік бір деңгейі бойынша, жұмыс істеу деңгейі бойынша аз болатын болса, кейбіреуінде мықты болып келеді. Біз оның ішінде жақсысын таңдап өзімізге, өзіміздің сұрауымызға қарай іздей білуіміз қажет. Яғни оны қолдана білу де маңызды. Жалпы енді бұл тұста енді жастар арасында да белгілі бір программаларды реттеу бойынша білімдері жоғары деп айтуға болады, белгілі бір ақпарат көздеріне сеніп барып жүгініп жатады. Енді бұл ретте жалпы сауаттылық деңгейінің де интернеттегі қолдану деңгейінің де жоғары екенін байқауға болады. Енді бұл тұста өздеріңізде білсек, қаншалықты сауаттылық өте маңызды болып келеді. Қазіргі таңда компьютерлік сауаттылық өте маңызды, себебі жаңа айтып кеткендей, қазір 21-ші ғасыр технология бар заманы. Алайда бізде бұрынғы кезге қарағанда қазіргі таңда барлық адамдарда сауаттылық өте үлкен. Бізде компьютерлік сауаттылықты және компьютерді информатиканы қазіргі балалар жастайынан қарайды, оқиды. Бізде мектепте информатика пәнінен осы сұрақтар қайталанып талқыланады. Енді компьютерлік сауаттылыққа келгенде, компьютерлік сауаттылық және кибер қауіпсіздік екеуі бір-бірімен тығыз байланысты. Біз оны балаларға үйретуіміз қажет болып табылады. Негізінен осындай алаяқтарға ұшырайтын адамдардың көбісі бұл үлкен кісілер, яғни біздің ата әжелер, ата апаларымыз болып табылады. Сауаттылықтың қазіргі таңда маңызы өте зор, себебі тура айта, сауатсыз адам ол басқандай бөтен адамдарға өзінің картасын бермейді. Ал ол сауаттылықты білу үшін қазіргі таңнан осындай адамдарға түсіндіре білу керек, адамдарға көрсете білу керек, тұрыстап осындай алаяқтар көп екенін және оны білдірту керек. Мысалға алатын болсақ, біз
болашақ айти маманы ретінде біз өзіміздің оқу орнымызда мысалы киберқауіпсіздік пәнін өткен болатынбыз. Арнайы мамандардан біз яғни кибершабуыл туралы, осы алаяқтар туралы көптеген мәліметтер білеміз және де оқып білгенбіз. Сол сияқты тек қана біздің жоғары оқу орындарда емес, мектептерде де осындай киберқауіпсіздік сияқты мәселені көтеріп, себебі интернет алаяқтар бұл жергілікті емес, жаһанды мәселе. Сондықтан мектеп оқушыларына да үйрету керек деп ойлаймыз. Біз кибергигиена дейміз ғой, түрлі сілтемелер сенімсіз сайттарға кірудің салдары қандай болуы мүмкін? Себебі браузерлерді ескерту түсіп жатады, бұл сайт қауіпті десе де, енді желі қолданушылары бұны елемей кіріп кетіп жатады. Жалпы бұның салдары қалай болуы мүмкін? Оның салдарының бірі ол сол алаяқтық. Біз қандай да бір сайттарға кіру арқылы мошенниктерге, алаяқтарға алданып қаламыз. Себебі біз бір сайтқа немесе қандай да бір программаны жазған кезде алаяқтар ол сол программадан вирустар немесе қандай да бір дополнениелер біздің ноутбук телефондарымызға енгізеді, сол арқылы біздің жеке мәліметтерімізді, тіпті біздің галерея контактіде олар доступ ала алады. Егер алаяқтар біздің жүйеге кіретін болса, онда біздің барлық ақпарат, жаңа айтып кеткендей, барлық ақпаратымызды, бүкіл біздің банктік шотымызды қарауы мүмкін, бүкіл біздің системамыз, яғни жүйеміздегі барлық ақпараттарды, барлық файлдарды, барлық құжаттарды қарап өздеріне алып алуы мүмкін. Егер кейін оны алған соң, оны әлеуметтік желіге жариялап, бізбен тағы да бір негативті істер болуы мүмкін. Сол үшін сақтана білу де маңызды, иә? Енді сіздер оқу орында белгілі бір жаңағы интернет алаяқтықта тағы да басқа компьютерді қолдану бойынша белгілі бір сабақтар да өтесіздер, иә? Алдын ала қолдану, қорғану шараларында жалпы оқушыларға, жастарға түсіндіру мақсатында түрлі шаралар оқылып көрсетіліп те жатады. Енді осы бағыттағы жұмыстарға тоқталсақ, мысалға қазір өзіміз туралы айта кетсек, біз қазір WorldSkills деген конкурсқа қатысамыз. Онда кибер қауіпсіздік туралы қандай бір үлкен жоба бар. Және де біз сол қазіргі таңда сол жобамен айналысып жатырмыз. Себебі біздің мақсатымыз осындай жастарға, үлкен кісілерге алаяқтардан қарсы қалай жұмыс жасау керек екенін көрсету. Және де жаңа айта кеткендей, біздің студенттер WorldSkills байқауына қатысады. Яғни мысалы веб-программирование, басқа да компетенция бойынша қатысады. Оның ішінде жаңа киберқауіпсіздік те бар. Сонымен қатар біз мысалға үшеуміз, біз жоба жасаумен айналысамыз. Бізге әртүрлі мысалға IT бағыттағы көптеген жобаларымыз бар. Біздің жобаларымыз көбіне қазір инкубациялық бір сайыста бар Астана қаласындағы. Сол сайыстан өткеннен кейін бізде алда киберқауіпсіздікке байланысты бір жоба құрастырамыз деген ойымыз бар. Оны алдағы уақытта көрсетіп жатыр. Десе де жоспарда бар, иә? Жоспарда бар. Бүгінде енді нәтиже қандай? Белгілі бір программаларды ойлап табуда бір өзгешелік, жаңашылдық жаңалықтар бар ма? Бізде қазір таңда нәтиже өте үлкен деп айта аламын. Өйткені жаңағы біздің конкурстарда, біздің жарыстарда қатысуда біз барлық балалар бүкіл күшімен дайындалады, бүкіл күшімен осы біліммен кіріп дайындықта жарыстарда көрсете алады өздерін. Бізде мысалы жаңа айтып кеттіңіз, қандай бағдарламалар бар деп. Мысалы Lumina атты өзімнің бағдарламам бар. Lumina бұл негізі үлкен форум болып табылады, яғни бірлескен орта. Осылайша менде ғана емес, біздің оқу орнымызда отырған балаларда да өзіндік үлкен жобалары бар. Жаңа киберқауіпсіздік тақырыбына қайта оралсақ, жалпы интернет алаяқтықтың зардабын шеккендері осыдан бір 5 жыл бұрын тек үлкен кісілер дейтін болсақ, қазір жастардың тарапынан да алданып қалып жатқандардың саны артып келеді. Енді бұған не себеп деп ойлайсыздар? Жаңа технологиялардың дамығаны ма, әлде интернеттегі сауаттылықтың төмендеуі ме? Мен ойымша бұл екеуіне де қатысы бар. Себебі қазіргі таңда интернеттік алаяқтық тез дамып жатыр, және де кішкентай балалар кішкентай кезінен телефонға, интернетке құмар болады, және де олар сол интернеттік алаяқтық туралы білмейді де, сол кішкене сауатсыздыққа төмендеп жатыр. Өз жеке ақпараттарын интернет желісіне сала береді. Сол себептен интернет алаяқтық көбейіп жатыр деп ойлаймыз. Себебі олар қазіргі таңда түсінбейді кішкентай балалар. Енді өздеріңізден жалпы сұрасақ, әлеуметтік желідегі ақпараттарды қалай сақтауға болады?
сол жолда қандай шаралар қолданған абзал? Негізі айтып өткен жөн, егер де біз қандай бір ақпаратты интернетке, интернет желісіне салатын болсақ, ол ақпарат мәңгі сонда қалып қалады. Яғни біз салмастан бұрын ең алдымен мануалап алуымыз қажет. Егер мысалы өзіміздің қандай бір фотомыз салатын болсақ та, бұл сол жерде мәңгі қалып қалады. Басқа адамдар кейін уақыт өте 10 жыл өтсе де, 100 жыл өтсе де қарай алады бұл фотоларымызды. Және де біз әлеуметтік желіде өзіміздің ақпаратымызды салғанда қандай да бір алаяқтарға ұшырамау үшін біз енді ең бастысы өзімізде бәріміз барлығы өзімізден басталады. Егер де біз барлық қауіпсіздік шараларын сақтанатын болсақ, онда ешқандай залансыз, қандай да негативтік істер болмайды. Және де айта кетсек, қорғану үшін ең бастысы өзіміздің жеке құпия сөздерімізді ол қиын болу керек. Және де басқа да сайттарға кіруге болмайды. Және өзіміздің құпия сөздерімізді басқа адамдарға жіберіп, оны заметке де сақтауға болмайды. Және де айта кетсек, бұл қазір мессенджерлер дамып жатқан заман ғой. Сол кезде қазіргі таңда интернет лайықтың бір түрі бар. Бұл дубликат профиль дейді. Яғни сіздің профиліңізді суретіңізге дейін, бүкіл ақпаратқа дейін қайталап, сіздің достарыңызға, мысалы туыстарыңызға кенет ақша сұрап, мысалға қандай да бір осындай операцияға ақша керек деп те жазуы мүмкін. Бұндай жағдайдың алдын алу үшін, егер сізге солай туысыңыз немесе досыңыз жазса, бірден хабарласып мән-жайды сұрау керек. Себебі жеке сөйлесіп арқылы біз нақтысын біле аламыз. Сол себеп. Яғни асығыстық танытпай, асығыс жасамау керек. Жағы, мән-жайды біліп алған жөн дейсіз ғой. Тамаша, енді осыған дейін айтып өткенде, өздеріңіз айтып өтіңіз жаңағы фишингтік сайттар жайлы, жалпы әлеуметтік желідегі парақшаны хакерлердің тарапынан жаңағы бұзып кіру, бұл да жиі кездесетін мәселе. Бұл ретте жаңағы фишингтік сайттарға қалай алданып қалмауға болады? Иә, әлеуметтік желіні қалай сақтауға, қорғауға болады? Негізі фишинг сайттар мен өзіндік оригинал сайттардың айырмашылығы өте аз деп айтуға болады. Яғни ең басты ерекшелігі фишинг сайттардың ол доменінде. Әдем, мысалы бізде бұрында осы vkontakte.ru деген аты сайтта фишинг сайт орналасқан болатын, онда ол бізде өзіндік бір кішігірім ғана символға айырмашылығы бар. Иә, символ айырмашылығында болды. Осылайша адамдар бұрынғы сайт ретінде кіріп, өздерінің ақпараттарын жазу арқылы басқа лайықтар оны ұрлап кеткен болатын. Жалпы енді бүгінде әлеуметтік желіде, иә, инстаграм, басқа да желілер болсын, белгілі бір аутентификация деген, яғни қорғану тәсілі бар, иә. Жеке деректерді қорғау арқылы өз деректеріңді жарияламауға және басқа да алаяқтықтардан сақтануға көмектеседі. Бұл ретте енді өздеріңізден білсек, бұндай жағдайларда осындай шараларды қолданған қаншалықты маңызды, қаншалықты тиімді? Өте маңызды және тиімді, себебі адам осы шарттарды, осы ережелерді қолдана білсе, ол ешқашан өзінің социалдық желілерін басқа адамдарға көрсете алмайды. Басқа адам оны қолданып, қандай да бір алаяқтық заңға қарсы жұмыстар істей алмайды. Және де өзіңіз де өміріңіз жақсы болады, себебі ешқандай достарыңызды алдамайсыз, оларды алдамайсыз, сізді алдамайсыз. Және сақтай аласыз. Және сақтай аласыз. Тіпті егер де біз алдан қалған жағдайда осы аутентификация арқылы біз өзіміздің парақшамызды тез арада қайтарып аламыз. Белгілі бір кодтар арқылы, иә, қайтарасыз. Қазіргі кезде мысалы екі кезеңдік аутентификация көп дамыған. Яғни тек қана құпия сөз жазғаннан кейін сізге почтаға немесе телефон нөмеріңізге тағы бір код келеді. Сол арқылы сіз өзіңіздің парақшаңызды қорғай аласыз. Тамаша, ертеден келе жатқан қорғану әдісінің бір ол антивирустік бағдарламалар шығады, ал бұл бүгінде қаншалықты актуалды? Менің ойымша антивирустік жүйенің қазіргі таңда негізі ондай қатты қажеттілігі жоқ. Яғни барлығы өзімізден басталады, егер де жаңа айтып кеткендей өзіміз ұсынатын болсақ, қандай да бір шараларды онда барлық ешқандай алаяқтарға жоламаймыз. Алайда интернетте бізде мысалы өзіміздің компьютерімізден қандай да бір файлдар жазатын болса, музыка жазатын болса, бір фотолар жазатын болса, онда өзіндік вирустар жүруі мүмкін. Сол ақпараттардың ішінде осындай уақытта бізге антивирус маңызы өте үлкен. Өйткені антивирус біз көре алмайтын жүйелерді, біз көре алмайтын вирустарды көре алады. Тағы да айта кететін ол антивирусты өзін дұрыс пайдалана білу керек, себебі қандай да бір бөгде сайттардан антивирус жазса, ол антивирустың өзі вирус болып келеді.
Сондықтан официальный сайттардан лицензиясы бар антивирустар жазу керек деп ойлаймын. Немесе енді тағы да бір альтернативті түрі, енді бүгінде операциялық жүйелердің көбінде бірден өзінің антивирустық жүйесі қондырылып келеді. Жаңағы егер басқа бір сайттардан өзге ақпарат жазып қалсаңыз, соған да жүгінуге болатын шығар. Өзге антивирустық бағдарламалар жазудың қажеттілігі бұл ретте енді төмендеп қалады деп санаймыз. Келісеміз. Жалпы енді сіздерде жалпы осы алаяқтық түрлеріне байланысты жақындарыңызда басқа да жандар тіркелген жағдайлар болды ма? Қолдану шарасында белгілі бір өздеріңіздің ақыл кеңестеріңізді айтып жақындарыңызға. Мен негізі апайымда болған, яғни апайым осындай бір қызға ақша жібермей тұрып, ол қыз код сұраған, осы кодты қызға айтып қою бойынша барлық қаражаттан жоғалған болатын. Енді қазіргі уақытта сіз енді бұл саланың маманы болғандықтан осындай жақындарыңызға белгілі бір ақпараттарды айтып, түсіндіріп жататын да шығарсыздар, иә? Бұл ретте енді бұл өте маңызды ғой қазіргі уақытта. Енді қазір өздеріңізге тағы да бір сауалымыз бар. Жалпы тағы да қандай құрылғыларды қолданған абзал сақтану үшін, қорғану үшін өздеріңізден білсек? Қорғану үшін және құрылғылардан қатар, адамға байланысты болады. Мысалға, интернет алаяқтар қалай жұмыс істейді? Мысалға, сізге хабарласса немесе SMS түрінде келсе, интернет алаяқтардың жұмыс істеу принципі ол, яғни, искусственный дефицит дейді. Сізге хабарласса, ол кісілер, яғни, уақыт дефицитін тудырады және де внимание дефицитін тудырады. Сізге, яғни, тез арада шешім қабылдауға ұсынады. Сіз осы стрессовый ситуацияда адамдар көбіне не істерін білмей, ақшада аударып жіберуі мүмкін. Және де дефицит внимания дейді, ол әңгімелесу барысында интернет алаяқ әңгіме барысында әңгіменің тақырыбын ауыстырып отырады. Сіз, яғни, сіздің вниманиеңізді алып отырады. Яғни, сіздің сеніміңізге кіруі мүмкін, иә? Осындай жағдайды байқасаңыз, дереу түрде телефонды сөндіріп, нақты жағдайды біліп алуға қажет. Тағдайда кететін ол, қазіргі таңда алаяқтар телефоннан қоңырау шалып, сізбен сөйлесуі мүмкін. Сондықтан қандай да бір бөгде номерлер сізге қоңырау шалғанда, қандай бір Яндекс сияқты дополнениелер, ол бір номерден алғанда ол номер туралы ақпарат береді. Сондай дополнениелер болса, көптеген алаяқтықты тоқтатуға болады. Және тағы да бір қорғаныс жүйесі антивируспен қатар. Бұл Бредмауэр, оны негізі көбісі айта бермейді, алайда онда маңызы өте үлкен. Себебі антивирус бұл біздің жүйені, біздің системаны қорғайтын болса, яғни мысалы компьютерімізді, телефонымызды қорғайтын болса, ал Бредмауэр бұл желіден қорғайды. Яғни желіден келетін қандай да бір вирустарды, трояндарды қорғайды. Алдын алады, иә? Тамаша, енді осыған дейін өздеріңізге дейін полиция қызметкерімен біз сұхбаттасқан едік, бір дүние еске алып жатырмыз. Жалпы әлеуметтік желіде видеолар кездесіп жатыр ғой, жаңағы алаяқтар видео форматында хабарласады. Отырған жері барлығы полиция жаңағы қызметкерінің немесе банк қызметкерінің кеңсесіне дизайналып жасалған. Енді бұл ретте жаңағы өзіңіз айтып өткен дипфейк әдісі қолданылуы мүмкін бе? Иә. Бұл барлығы осы дипфейк арқылы жасалады. Өйткені әрине жасанды интеллект оның барлығын жасайтын. Осы арқылы адамның дауысын, яғни биометриялық ақпараттарын өзгерте алады. Бұл біз тіпті жоқ адам жасай аламыз. Яғни роботтың адам дауысын келтіріп, түрін жасап, осымен айналысуға болады. Тағы айта кетсем, ол тек қана дипфейк емес, көптеген қазір алаяқтық группировкалар болады. Олар көптеген командасы давайте етіп, олар адамды алдау арқылы көптеген ақша табады. Олар өздерінің офисімен, өздерінің жұмыскерлерімен адамдарға қоңырау шалып, SMS жіберіп, қандай да бір түрлі алаяқтық жұмыстар жасайды. Сонымен қатар бір үлкен мәселені айта кетсек, бұл хакер және алаяқ деген көп ойлайды. Бұл екі термин бір-біріне байланысты деп. Бірақ та бұл олай емес. Себебі алаяқ бұл өзі жалғыз немесе бір топ болып жұмыс істейді және бұл жеңіл ақша табу жолында. Ал хакер дегеніміз ол бір мекеменің немесе белгілі бір адамның тапсырысымен компьютерлік жүйені бұзу болып табылады. Яғни қандай да бір жүйені, бір мекеменің жүйесін бұзу немесе істен шығару сияқты қызмет атқарады. Хакер көбіне ол жай адам емес, ол оқыған, компьютерлік жүйені толықтай білетін білікті маман десек те болады.
Яғни осы ретте жағы екі түрлі бағытта аражгінарларды білу керек дейсіз ғой. Тамаша. Енді бүгінде жасанды интеллект өте қарқынды түрде дамып келе жатыр, оның әрине тиімді тұстарымыз атап өтеміз десе де, осы интернет алаяқтықта да бұл қолданылып кетуі мүмкін ғой, иә? Сол жайлы айтып өтсеңіздер. Енді мен сіздерге бірінші одан қорғану әдістерін айтып өтсем, осы жасанды интеллектпен жасалатын алаяқтардан ең алдында, мысалы біз егер де біз қандай да бір бейне көретін болсақ, бейнеде бір табиғатсық сезетін болсақ, яғни не істесеңіз, бұл оның бет әлбетінде, қандай даусында, манерасында, немесе мимикасында табиғатсық болуы мүмкін. Егер де осында табиғатсық сезетін болсақ, біз ең алдымен осы кісімен сөйлеспей тұрып, мұны ойлап алуымыз қажет. Ақпараттың анықтап, бірақ шешім қабылдау керек. Жалпы енді сіздердің тарапыңыздан белгілі бір кеңестер болса, айтар ойларыңыз болса. Айта кетсек, сол көрермендерге, көптеген халыққа айта кеттіңіз, сол қандай да бір бүгде номер звондағанда там қандай да бір подозрительный ақпарат көрген кезде оны ойланып, асықпай ойланып істеу керек, және де сол құпия сөздерімізді қатан бақылауда ұстап, ешқайда оны жарияламай, басқа адамдармен жақсы сөйлеспей, подозрительный адамдармен жақсы сөйлеспей, өзіміздің ақпаратымызды сақтай білу керек. Тағы айта кетсек, бұл жаңағы айта кеткен интернет алаяқтың бір түрі бұл пуш уведомление, яғни сізге SMS түрінде келеді, сіз осындай ойыннан 30 алдыңыз деген SMS түрінде сілтеме келуі мүмкін. Көп адамдар осы жеңіл ақша қызығып, осы сілтемеге кіріп, өздерінің ақшаларынан, өздерінің мәліметтерінен айырылып жатады. Сол себептен айта кететін кеңес, бұл жеңіл ақша ешқашан болмайды жеңіл ақша. Тек қана еңбек, ешқандай сілтеме кіріп қажеті жоқ. Тамаша. Көп көп рахмет. Алғыс білдіреміз, алтын уақыттарыңызды бөліп, студиямызға келіп қонақ болғандарыңызға, берген сүбелі сұхбаттарыңызға. Қажетті ақпаратпен бөлістіңіздер біздің көрермен үшін өте пайдалы болды деген үміттеміз. Біздің сұхбаттан кейін жаңағы көрермен тарапынан өздері ой түйіп, белгілі бір жаңағы интернет алаяқтықтың азаюына сәл үлесімізді қостық деген үміттеміз. Алдағы уақытта өздеріңізге тек қана сәттілік. Қадірлі көрермен, елге сәлем хабарында біз әдеттегідей арнамыздың эфирін өтетін түрлі бағдарламаларға аңдатпа айтып өтеміз. Жаңару мен жаңғыру жолы бағдарламасы жайлы айтып өткіміз келеді. Жаңару мен жаңғыру жолында Қазақстан биік белестерге жететіні анық. Бұл тұрғыда нақты қадамдар басталды. Жарқын болашаққа нық қадаммен жұмыс жасауға әрқайсымыз үлес қосуға міндеттіміз. Президент бастамалары халық билік арасындағы сенімді арттырады. Бүгін 19:00-де жаңару мен жаңғыру жолы бағдарламасын семей телеарнасының эфирінен жіберіп алмаңыздар. Иә, қымбатты көрермен, келесі сіздердің назарларыңызға жұлдызды қонақ айдарын ұсынғымыз келеді. Өміріміздегі жұлдыздардың өмірі, шығармашылық жолын жұлдызды қонақ айдарынан бірге тамашалаңыздар. Қайырлы таң, қазақ елі! Сәрсенбі сәттілік ала келісін, эфирде жұлдызды қонақ. Бүгінгі жұлдызды қонағымыз әнші, театр әртісі Мағжан Аразалинов. Мағжан Бауыржанұлы, жұлдызды қонақ айдарында сізді көргеніме қуаныштымын. Енді ең алғашқы сұрағым мынадай, жалпы киелі сахнаға, өнер жолына қалай келдіңіз? Дәл осы мен біздің көрермендермен бөліссеңіз, өйткені барша көрерменге, әсіресе сізді сүйіп көретін көрерменге қызық деп ойлаймын. Көп рахмет шақырғандарыңызға. Ең алдымен өнерге бала кезімде келдім. Бізде 10 жастан бастап, сол кезден бастап, кейін сахнаға аяқ басып, кәсіби білім ала бастап, одан кейін республикалық конкурстарға қатысып, ақырындап, өзінің өмірдің жолымен келе жатқан жайымыз бар. Өнер жолы өздеріңіз білетінде қиын жол. Құлайсың, сүрінесің, қайта тұрасың, көрермендер болады, негатив болады, оның барлығына белгілі деп ойлаймын. Сол үшін өнер жолы ауыр деп айтады ғой. Бәріне шыдап, төзіп, жемісін енді жейтін кезге келіп қалды деп ойлаймын. Әлі де басымыз аман деміз сау болса, жалғастырамыз, жетістіктерге жетеміз деп ойлаймын. Негізгі мамандығыңыз драма театр әртісі, неліктен дәл осы мамандық?
бала кезден айттым ғой, және ән айттық, өнерге сол әнмен бастадық та. Одан кейін өсе келе арманда солай қалыптасады, әнші боламын деген сияқты. Дегенмен ұстаздарымның ақыл кеңесі бойынша актерлік мамандыққа баруым керек болды. Оған ешқашан өкінбеймін, себебі оқып жатқаннан кейін біз әлі басында түсінбейміз ол оқудың не оқып жатырмыз, қалай болады, болашақта не істейміз деген сияқты. Біз тек қана киноға түсеміз деген ғана арман, ол жерде театр деген бөлек әлем, басқаша әлемді көргеннен кейін жаңа бір тынысың ашылғандай болады, ғашық бола бастайсың жаңа өнерге. Сондықтан ұстаздарымның жаңағы ақыл кеңесі өте дұрыс болған сол кездегі. Бұл синтездік өнер, бұның ішінде ән де бар, бұның ішінде би де бар, жаңағы кино да бар, театр да бар. Жалпы театр деген өзіңіз білесіз ғой, синтездік өнер, тағы да қайталайын. Бұның ішінде барлық өнер түрі бар. Жаңағы кәсіби хореографиядан бастап, грим бар, акробатика бар, сахна қозғалысы, сахна тілі, ораторлық шеберлік, бұның ішінде барлық өнер сыйған. Сондықтан барлық өнерді қамту үлкен шеберлік деп білемін. Сондықтан да осылай келіп қалған жайымыз бар. Енді өнеріңіз өрге жүзе берсін дегім келеді. Жалпы өнердің жолы қиын жол деп өзіңіз де сұхбат басында айтып қалдыңыз. Өнер адамы үшін отбасының қолдауы қаншалықты маңызды? Бұл өте маңызды. Жаңа бөліп жарып жатыр ғой, негізі оны бөліп жаруға болмайды. Әке шеше болсын, бауыр қарындас болсын, аға әпке бар, жалпы жар болсын, сүйікті жарыңыз. Өте маңызды, өйткені осы уақытқа дейін талай өнер адамдарын көрдік. Әке шешесі немесе ағайын туыстары немесе жары қарсы болған деген сияқты, талай өте талантты жігіт қыздар бар. Отбасының бір мүшесінің қарсылығы немесе толықтай барлығының қарсылығының арқасында өнерден кетіп қалып жатқан, немесе сол өнерін ары қарай шыңдамай жатқан, дамытпай жатқан нелер бар, өнерпаздар бар, қаншама таланттар. Сол кедергі бар, әрине ол болады, болған да осыған дейін. Өзіме салсам, менде ешқандай кедергі болған жоқ. Әке шешем бала кезімнен қолдады, бала кезімнен басқандай өмір сүрдік, көп ойынға берілген жоқпыз. Осындай кәсіби өнерге келгеннен кейін, бұл енді білесіз ғой, өнер кәсібилікті аса бір ыждахаттылықты аса сондай бір золотая середина дейді ғой, жаңағы ортасындағы нағыз жайлылық деген сияқты, саған да жайлы болу керек, сен де біреуге деген сияқты. Сондықтан сондай бір ең жақсы ортаны тауып сонымен жүріп отыру, бұл отбасының, әке шешенің үлкен қолдауы. Өйткені жаңа айттым, балалар сияқты көп ойнаған жоқпыз, көп дала безген жоқпыз. Себебі ол дала безіп ойнайтын болсақ, өнер мына жақта қалады, білім ала алмайсың, мектебің бар деген сияқты. Өнерге жалпы үйірмеге қатысып жүрген балалар бар ғой, олардың уақыттары көп жоқ. Жаңағы сабақ мектептегі, одан кейін жаңағы осы өздерін таңдап алған, мүмкін сүйіп, мүмкін әке шешесінің қалауы болуы мүмкін, осындай үйірме түрлері. Сол ата ананың қолдауы, әке шешенің қолдауы өте маңызды, өте зор, болашаққа үлкен әсер ететін нәрсе. Өнер адамы енді үнемі түсірілімдер сахна үстінде болады, сол сәтте өнерден баз кешу, сахнадан баз кешу, немесе күйзеліске ұшырау, тұралап қалу деген сезімдер бола ма? Егер сондай сезімдер сізде болса, қалай жеңуге тырысасыз? Өнер, жалпы өнер өзі үлкен магия ғой. Бұл мен ғана емес, сізді ғана емес, бүкіл дүйім жұртты, осы қанша миллиард халық бар, иә, жер шарында, соның барлығын еліткен, өзіне қаратқан бір әлем ғой басқа. Сондықтан ондай нәрсе міндетті түрде болады, ол оқу барысында да болады. Ол кейін оқу бітіріп
үлкен өмірге аяқ басқаннан кейін де болады, мектеп кезінде болады, өзінің кішігірім, әр нәрсенің өзінің бір деңгейі бар ғой, мектеп кезінде осындай, колледж кезінде осындай, универ кезінде осындай деген сияқты, иә. Қаншалықты үлкен өнер иесі боласың, соншалықты жаңағы депрессия дей ма, сол өнердегі кішігірім стресс дей ма, өсе береді, өзінің деңгейі болады. Оны жеңуге тырысасың, жеңгің келмесе де, жеңіліп қалғың келсе де, сөйтіп жаратқаннан кейін, өнерлі қып жаратқаннан кейін, талантты қып жаратқаннан кейін, іштей бәрібір өзінікін алады. Іштегі жаңағы ұрғылап жатқан, мен деп жатқан сезімді ешқашан тұншықтырып, мен болды, осымен қоя қояйын, шамамның жеткен жері осы деп, ешқандай шынайы өнер адамы тоқтап қалмайды деп ойлаймын. Енді мүмкін басымыздан өткен жоқ, дегенмен де ондай талантты әріптестеріміз бар, өмірден кетіп қалған, өмірден баз кешіп кеткен, өзіңіз айтпақшы. Ол үлкен бір отбасылық жағдай болуы мүмкін, өзінің денсаулығына байланысты болуы мүмкін, сондай бір қайғылы болсын деген сияқты, сондай бір себептер болмаса, негізінде одан басқа жеңіл-желпі немесе орташа себептерде өнер адам бәрібір бас көтеріп ары қарай жұмыс істейді. Өнер адамы деген ән бар ғой негізінде, алдымызда жалт жұлт етіп от тұрады, әнеміне бақ қонардай болып тұрады деп, сол бір үміт, жалт мақтап жаны қалмай жатса да ешкім бізді шын түсінген жоқ бірақ деп Тұңғышбай аға айтатын ән бар. Сонда әрқашанда алдында бір үміт бар сияқты болады, құлап бара жатсаң да, тіпті жығылып үстінен біреу таптап өтсе де алдында бір үміт бар сияқты тұр. Солай өмір сүреміз иллюзиямен. Ол бір сөнбейтін сияқты, кей кезде іштей бәрібір де өзін сендіргің келеді, болды ғой осы, мен осы жерде қаламын деген сияқты. Енді қазір ондай ешқандай тосқау жоқ қой, қазір ауылда жатып та, қалада болса да, Алматыда болса да, Астанада болса да, Шалғайда жатып үлкен өнер жасай беруге болады. Енді жұлдыздарға берілетін марапаттың түр-түрі бар. Сондай марапат өнер иелерін қаншалықты шабыттандырады деп ойлайсыз? Шығармашылық серпін алуға септігін тигізе ме? Ол адамға байланысты. Кейбір адам өнер адамы. Біреулер мақтауды жақсы көреді. Мақтап, өнерін бағалап, мемлекеттік марапат алғаннан кейін ары қарай да жұмыс істегісі келіп, сол тойымсыздық болады да, ол жақсы нәрсе, өте жақсы нәрсе. Ары қарай жұмыс істеуіне, ілгері кетуіне бір скачок дейді ғой, себеп болатындай, серпіліс болатындай өте бір жақсы нәрсе болуы мүмкін кейбір адамға. Екінші бір өнер адамдардың тобыры бар, болдым, толдым, мен алдым, мәдениет қайраткерін алдым, халық әртісін алдым, осындай дарын сыйлығын алдым деген сияқты, мемлекеттік сыйлықтың иегерімін деген сияқты. Оларды алғаннан кейін, иә, өзінің мінез құлқына, болмысына, тәрбиесіне, алған біліміне, ұстаздарына байланысты тұралап қалуы, тоқтап қалуы әбден мүмкін. Әртүрлі жағдай кездеседі, біреуге қамшылайды біреуді, біреуді керісінше сол бір орында қалып қоюына әсер етеді. Мағжан мырза, енді бүгінгі жұлдызды қонақ Айдар деп жатырмыз ғой, өзіңізді үш сөзбен сипаттап бере аласыз ба? Өзімді жақсы деп айта алмаймын, енді үш сөз дегенде жалқаулаумын, одан кейін перфекционистпін, жан дүнием нәзік, өте сондай сезімтал, өте сезімтал адам, барлығы айтады. Неден қорқасыз? Алладан қорқам. Ең бірінші алладан қорқам, басқа ештеңеден қорқып керек жоқ сияқты мына заманда. Бәрімізге бір адамға төнген қауіп барлығына төнеді. Ол бар нәрсе заңдылық, бізге дейін де, бізден кейін де болатын нәрсе. Сондықтан тек бір алладан, жаратқаннан, қаһарынан қорқамыз. Дұрыс жүру керек, дұрыс тұру керек, дұрыс сөйлеу керек деген сияқты. Ал адамдардың бойына қандай қасиетті бағалайсыз? Мен шыншылдықты бағалаймын, шынайылықты. Қазір
өзіңіз байқасаңыз, әлеуметтік желіде де, өмірде де, әріптестер болсын, басқа болсын, шыншыл жоғалып барат, жылы өткен сайын, уақыт өткен сайын азайып барат, азайып барат, білмеймін, қазір қайда бара жатырмыз. Шынайылық деген бір, бұрын әдеттегі нәрсе болатында, бәрі көп адам шынайы болатын басы бөлігі. Жасандылық деген нәрсені тек қана бір-біріне күліп, мазақ қылып деген сияқты бір, анау жасанды тәкәппар деген сияқты ғана айтылатын, қазір ол нәрсе жоқ, керісінше қазір шынайы адамдар азды. Сондықтан шынайылықты бірінші бағалайын. Шынайылық бар жерде адалдық та бар, шынайылық бар жерде көркем мінез бар. Шынайылық бар жерде тазалық бар. Енді кейде әлеуметтік желіден болсын жұлдыздардың сұхбатын қарап жатқан кезде өнерде адал достық деген ұғым жоқ деген пікірлерді кездестіріп жатамыз. Сіздің пікіріңізді осы орайда білгім келеді. Өнерде адал достық ұғымы бар ма? Достар мен шығатын болды. Жоқ, бар, бірақ өтте сирек. Мыңнан бірі болуы мүмкін, жүзден бірі болуы мүмкін. Мүмкін маған кездескен адамдардың сондай бір ара-тұра аздығы шығар. Мүмкін әр адамның ортасы әртүрлі ғой. Біреулерде көп шығар. Өз басымда көп деп айта алмаймын. Өте аз санаулы, саусақта жетпей, бес саусағында жетпей қалады, беске де жетпейтін. Өнерде бәсекелестік болған сайын, күшейген сайын достық деген ұмытыла береді ақырындап. Бір нан бөліп жеуің мүмкін осы уақытқа дейін, бір жерде оқуың мүмкін, бір жерде гастрольде бірге жүруің мүмкін деген сияқты. Бірақ жеме-жемге келгенде, нағыз сыналатын сәтте, жаңағы өзіңіз айтқандай марапат беріліп жатқан сәтте, немесе бір өте бір жақсы өнер көрсетуі мүмкін, кейбір жерде жақсы ән айтып, кейбір ролім жақсы шығуы мүмкін, халықтың қошеметі бола бастайды. Сол кезде өз ақырындап сол бір нанды бөлісіп жеген, досым деп жүрген адамдарының бет-бейнесі көрінеді сол кезде. Негатив айтпай ақ қояйын ол дос туралы. Достарымды өзім жақсы көремін, бағалаймын, өте қатты, қазіргі сәтімнен де қаттырақ жақын болғым келеді. Сатқындықты көрдім, адал емес достарымда болды, адал достарымда болды, мүмкін мен адал бола алмаған шығармын деген сияқты, мүмкін мен бағаламаған шығармын, біреулер дос болғысы келген шығармын, мүмкін мен оған мән бермеген де шығармын деген сияқты. Бұл енді өмірдің заңдылығы, біреу кінәлі, біреуі ақ, біреу қара деп айта алмаймыз, бәрімізде де жаман жақсы қасиетіміз бар. Өнердегі достық деген сондай, өмірдегі сияқты барлық. Бағжан мырза, енді тамаша керемет сұхбат үшін өзіңізге алғыс білдіремін. Қол болған жұмыстарыңызға сәттілік, отбасыңызға амандық, шығармашылығыңызға тек табыс тілеймін. Көп рахмет өздеріңізге, сені халыққа жұрттаған болсын, тәрбие апаттан аман болсын. Біз қазір жақсы бір статус алдық қой, облыс орталық деген. Дами берейік, әлі дәм осы күдеміз, күнігінге көзімізге көрініп жатып жасалып жатқан жұмыстарды. Жоқ деп, жоқ шығарға болмай, бәрі жақсы болсын, сен еліміз дами берсін, сен елдің өнерінің дамуына, сен елдің мәдениетінің қарыштап өсуіне септігімізді тигіземіз, сол үшін жұмыс жасаймыз. Сондықтан да барлығыңызға көп рахмет, түсірілімді өзіңізге арнайы шақырып отырған жұмыстарыңыз жемісті болсын, әрқашанда табысты болыңыздар. Семей құрылғы өзінің дүркіреп тұрған кезіндегідей болып, барлығы шат-шадыман Астана мегаполис деңгейіндегі қалалардың бірі болсын. Қадірлі көрермен, жұлдызды қонақ айдарының бүгінгі шығарылу өз мәресіне жетті. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар, еліміз аман, бауырымыз бүтін болсын. Көгілдір экранмен жағасқан қадірлі көрермен, баршаңызға қайырлы күн. Біз хабарымыздың екінші сағатын бастаймыз. Естеріңізге сала кетейік. Студияда әріптесім Назерке Мұратқали және мен Ерасыл Кенжебек. Қадірлі де қымбатты сүйікті көрермен,
армысыздар. Бүгінгі күндеріңізге толағай табыс пен сәттілік тілейміз. Жалпы енді 3-ші сәуір әлем жұртшылығы үшін өте маңызды айтулы күндермен тіркелген екен. Өздеріңізді таныстырып өтуді жөн көріп отырмыз. Атаулы күндер айдарын ұсынамыз. Бүгін көңілді бейресми мерекенің бірі дүниежүзілік сауық кеші күні, немесе дүниежүзілік бати күні аталып өтіледі екен. Бүгінгі күннің жастардың сөздік қорында жиі кездесетін сөз, яғни бати, ағылшын тілінен аударғанда сауық кеші дегенді білдіреді. Шараның тақырыбы, түрі, сценарийі, ұйымдастырушылар мен қатысушыларға да байланысты. Сауық кештер дүниежүзілік танымал белгілі бір оқиғаларға, демалыстарға негізделіп, уақыттылы қойылған көңілді шаралармен өткізіледі екен. Сонымен қоса, бүгін тағы да бір ерекше күн, яғни тәтті құмарлар, шоколадтың, мусының ұлттық күні тойланады. Яғни мус тәтті тоқпасар тағам, оның шыққан жері, яғни Франция, бұл жеңіл тоқпасар ретінде ерекше текстура беретін, ауа көпшіктерінен тұратын тәтті. Яғни рецептурасы мен дайындау техникасы байланысты мустың тығыздығы әр түрлі болу мүмкін. Әдетте мусты жеміс-жидек, шоколад қолданылады. Сондай-ақ тәтті десерттің құрамы тәттілендіргіш белгілі бір ингредиенттер де қосылып жатады екен. Ал 1973 жылы дәл осы күні IBM компаниясының штрихтар кодтау әмбибап технологиясын ұсынған болатын. Ал 1985 жылы Нұрғиса Тілендиев атындағы отырар сазы оркестрінің көркемдік жетекшісі және бас дирижері Динара Тілендиева дүниеге келген болатын. 1998 жылы ақыштың Атланта қаласында балмұздақ пен газдалған судан әлемдегі ең үлкен коктейль жасалған болатын. Яғни жалпы коктейльдің мөлшері 9480 литрді құрайды екен. Ал 2008 жылы оңтүстік Қазақстан облысында Сырдария өзені арқылы өтетін қалқымалы көпір пайдалануға берілді. Ал 2010 жылы Қазақстан халық ассамблеясының әлеуметтік консортиумына қоғамдық қоры Қазақстанның ұлттық театрын құрған болатын. Қадірлі көрермен, 3-ші сәуірде осындай маңызды оқиғалар орын алған екен. Біз хабарымыз жалғастырайық. Қаржылық сауаттылық қоғам талабы осы тақырып аясында ой өрбітетін боламыз. Енді шыны керек, бүгінде қаржыны дұрыс қолдана білу үлкен маңызға ие үдерістердің бірі десек те болатын шығар. Аталған тақырыпты студиямызға жайғасқан қадірлі мейманымызбен талқылайтын боламыз. Таныс болыңыздар, Ақмарал Мұрат, Абай облысының іскер әйелдер қауымдастығының төрайымы, Семей қалалық мәслихатының депутаты. Қош келдіңіз. Көңіл күйіңіз қалай? Керемет. Тамаша. Енді осыған дейін айтып өткендей, қаржылық сауаттылық тақырып аясында ой өрбітеміз деп жатырмыз. Жалпы, енді қаржылық сауаттылық қаржыны тиімді басқаруға мүмкіндік береді. Былайша айтқанда, дұрыс қолдана білу деген үдеріске үйретеді. Жалпы, ал қаржыны дұрыс бағытта игеру үшін нені ескеру керек? Сол жайлы айтып өтсеңіз. Енді бүгінгі тақырыптарыңыз өте өзекті мәселе, қаржылық сауаттылық. Бұны әр адамның өзі ғана ескере бермей, және мемлекетте осында қарызсыз қоғам жобасы бар, Аманат партиясының атынан. Осы орайда біз бір ай бұрын Астана қаласына барып, талқылаған болатымыз. Қарызсыз қоғам жобасында, жаңағы бұлтырғы жылдың ағымында бүткіл кредит алған адамдардың көбісі әйел адамдар екен. 100%-нан 75% ол әйел адамдарға келіп шығады екен. Сонда бір қатар заңнамаға өзгерістер енгізу қарастырылды. Оның бірі жаңаға мектеп кезінен 5-ші және 11-ші сынып аралығында мектепте қаржылық сауаттылық пәнін енгізу. Осы тарапта мысалы жаңаға енді бізде қаржылық сауаттылығымыз шыны керек, ол өте аз. Жаңаға өте жоғары пайыздағы кредиттарға іліне береміз. Жаңаға өзіміздің адамдарымыздың кейбіреуінде болады, жаңаға жеңіл ақша табу көзінде бір жерге тез барып ала қоям кредитімді, осы жұмысқа салам, одан кейін жаңаға
тез жабуға, арылуға тырысам деп саған. Бірақ қаржылық сауаттылығының аз деңгейінен сондай көп мәселелер болады. Мысалға, былтырғы жылда 1 600 000 адам өзінің кредиттерін жауа алмай қалған. Оның жалпы сомасы 1.5 триллиард қа жуық. Соны санағанда, мысалға, оның және де Амат партиясы мен үкіметпен бірлесіп, қазір талқыланып жатыр заңға өзгерістер енгізу. Оның ішінде 927 мың онлайн ұйымдар бар екен ақша беретін. Ол онлайн, мысалға, олардың жұмысы қадағаланбаған. Жаңағы студент балаларға кредит беру, олардың, мысалға, қаражаттары жоқ, айлықтары жоқ болғандықтан, бірақ оларға ол қадағаланбай жатыр. Сол себептен, жаңағы, бұл қаржылық сауаттылық дегеніміз, ең бастысы ол қарызға кіріп кеткеннен басталады, мысалға. Оны бірінші сол бізге осы деңгейде елімізбен осындай халықпен жұмыс атқару мақсатында қазір біздің қаламызда Әуезов атындағы педагогикалық колледжінде осындай ашылған ұйым. Ол жердің нөмір телефондарын сізге беріп кетейін. Егер көрермендерімізге қызықты болса, мысалы, қарызынан құтылғылары келсе, не болмаса, жаңағы бұл жерде әр қалай бағытта жұмыс атқарады. Сіздермен, мысалы, қарызыңызды құтылуға және одан кейін өзіңіздің қаражатыңызды тиімді жұмсауға. Не болмаса, бизнесіңізді башып, кәсібіңізді ашып, бастап кетуге көмек көрсетеді. Елімізде биылға 160 мың адамды өстіп қарызынан құтылуға, не болмаса, может, олармен бірге коллекторлармен жұмыс жасауға, сондай жұмысқа бағытталған, кәдімгідей оқытылған мамандар бар, сол кісілермен жұмыс жасауға болады. Егер осындай сұрақтар туындап жатса, Аманат партиясына немесе өзіме, жекеме хабарласып, немесе телефондарды сізге қалдыр кетейін, хабарласып, халық өздері жүгінуге болады. Бұл тарапта жаңағы бізден барған, уже оқып бітірген әйел адамдарымыз барды бізбен бірге. Ол жерде жаңағы тиімді, мысалы, жоғары пайыздан емес, тиімді пайызбен қалай кредит алу, мысалы, оны тез арада жабылу, және бизнес пландарын тез мөлшерде дайындап, тағайындап, жаңағы жұмысын арғары жүргізуге себеп болатын жақсы ұйым қазір біздің қаламызда да жұмыс істеп жатыр. Оның ішінде жаңағы 2024-26 жылдарға арналған 7.5 мың баланы жаңағы айттым ғой, жаңағы 5-ші және 11-ші класс аралығында мектептен бастау керек қаржылық сауаттылықты. Мысалға, сонда, мысалға, өзіміздің кейбір қателіктерімізді болмаушы еді жаңағы. Өзіміздің қателесіп жүргендеріміз, мүмкін балаларымыз ондайды, ондай болмайтынында деп өзім сенемін. Және де емес, бізде мемлекетімізде 21 банк бар, қалыптасқан кәдімгі. Оның ішінде 276 микрокредитная организация дейді. Сондай ұйымдар бар, ал енді онлайн заемдар 927 мың мысалға. Онда қадағалаусыз жаңағы соны заңдастыру жүйесін, бақылау жүйесін қазіргі таңда жұмыс атқарылып жатыр. Және де тағы айта кететін жай, бұл коллекторлар жаңағы қазір жоғарыда үкімет қарастырып жатыр. Мысалға, кредитін төлей алмаған жағдайда 90 күннен асып кеткен кезде пайызы тоқтатылып, то есть оны сотқа жүгінбей-ақ, ол автоматты түрде банкте 3 ай төлей алмаған кезде автоматты түрде тоқтатылуы керек жөнінде. Және де жаңағы банкілер кредиттерін қазіргі коллекторлар дейді ғой, өзінің қарыз кредиттерін басқа ұйымдарға сатып, соны қадағалау жөнінде 2 жылға дейін банк ұйымдары қарыз болған жағдайда басқа ұйымдарға сата алмайды. 2 жыл бойы банкпен өздері жұмыс атқару керек жаңағы. Осындай жақсы үрдістер болады деген сенімдеміз. Енді үкіметтегілер осында шешім қабылдады деген ойдамын. Осыдан кейін ғана барып, жаңағы өзіміздің қоғамымызды заң жүзінде рәсімдегеннен кейін, одан кейін жаңағы балаларымызды қарызсыз қоғам, қарызсыз финансовый грамотность дейді ғой, соның үйреткен жағдайда, мысалы, ойлаймын, қоғамдағы адамдардың негізгі тұрмыстық қалпы жақсы үрдіске оңалады деп ойлаймын.
тамаша. Жалпы енді бүгінде іскер қаламызда іскер әйелдер қауымдастығы жұмыс жасайды. Онда белгілі бір шеберлік сағаттары, кәсіпті бағыттауға, жұмылдыруға арналған белгілі бір шаралар ұйымдастырылып жатады. Осы бағыттағы жұмыстарға тоқтала кетсеңіз. Енді бізде де енді біз іскер әйелдер қауымдастығы тек қана жаңағы әйел адамдар мен қыз-келіншектер мен өзінің кәсібі бар немесе кәсібін ашқысы келетін қыз-келіншектермен жұмыс жасаймыз. Бұл кезде бізде ментор мен менти деген программа бар. Бұл программаның басты негізі жаңағы жас стартап дейді ғой қазір. Жас келген қыз-келіншегі кәсібін енді дөңгелетейін деп жатқан қыз-келіншектер, біздің ассоциацияда бұрыннан бері тұратын кішкене уже енді недәуір опыты бар организациялар, уже кішкене бейімделген жақсы көрсеткіштері бар әйелдерімізге менторлыққа, наставничествоға бір жылдың көлеміне немесе жарты жылдың көлеміне бір-бірімен жұмыс жасайды. Бұл жерде жаңағы біздің іскер әйелдеріміз жаңағы жас қызымызға түсіндіру жұмыстары, жаңағы бұл да кредитті қалай тиімді алу, не болмаса кредитсіз басқа да ұйымдар бізде, негізі мемлекетімізде банкілерден басқа, гранттардан басқа, мемлекеттік гранттардан басқа 168 ұйым бар. Жаңағы гранттарды беретін 168 ұйымдар бар. Сол ұйымдарға мысалға заявканы қалай толтыру керек, қандай документтер, құжаттар керек, сол жұмысында жұмыс жасап не болмаса жаңағы өзінің айтамыз ғой, өзіміздің бізде тағы программа бар, деловые связи, жаңағы өзінің связьдарымен, өзінің поставщиктарымен бөлісіп, өзінің басқа да бір жолында болған жаңа бастап келе жатқан қыздарға өте үлкен мүмкіншілік. Мысалға мен жас кезімде бизнес бастаған кезде менің қолымнан ұстап жүретін дұрыс керісін бағыт-бағдарын беретін адамдар болды. Бірақ енді қазірде ол өте үлкен маңызды деп ойлаймын. Өйткені менің жолымда осындай үлкен көп адамдар болды, маған қол ұшын созып көмек көрсетіп әлі күнге дейін көмектесіп жүрген адамдарымыз көп. Сол себептен біз де жас қыздарымызға осындай бағыт-бағдар беруде жұмыс атқарамыз. Және демес тағы бір айта кететінім, тағы да бізде мастермайнд деген бар. Мастермайнд дегенімізде онда мысалы бір салада жұмыс атқаратын қыздарымыз бір-бірімен коллаборация жасап, тәжірибе алмасады. Иә, тәжірибе алмасу барысында өзі бір-бірімен жұмыс жасап, осындай жақсы көрсеткіштерге келіп жатыр. Кейбіреуіміз үй алып жатыр, кейбіреуіміз здание алып жатыр деген демекші, біреуіміз машина алып жатыр, біреуіміз басқа қаладан франшизасымен мектептерін ашып жатыр. Осындай жақсы бізде нәтижелер өте көп. Тамаша. Енді жалпы осы қаржылық сауаттылық тақырыбына қайта оралсақ, бүгінде өте танымал бір әдіс бар. Кәсіпкерлердің тарапынан да бұл кеңес ретінде айтылып жатады. Жаңағы түскен табыстың 10% сақтап қалу, жинап отыру әрі қарай дейді. Жалпы бұл өзіңіздің ойыңыз бойынша қаншалық тиімді деп санайсыз? Енді 10% жинау өте тиімді деп ойлаймын. Мысалға адам баласы негізі қанша ақша таппаса да 10% жарату керек деп есептеймін. Менің жанымда жүрген көп адамдар бар. Айлық есептері аз болса да, соның өзінде басқа ел қатарлы, одан кем емес, артық емес, бір қатарлы өмір сүреді. Мысалы, басқа адамдарға қарасам, ақшаларын одан басқаларға қарағанда көбірек тапқанмен, бірақ тиімді жұмсай алмайды да, қарызға белшесінен батып жүреді. Мысалға, сол жағдайда бұл өз-өзін кішкене тиіп, керексіз жаңағы керексіз покупка дейді ғой, сондайлардан шектеліп біразға дейін өзінің қаражатын тиімді откладывать етіп дейді ғой, сондай болса өте тиімді деп ойлаймын. Мысалы, бізде жұмысымызда бар бір кітап, «Самый богатый человек Вавилона» деген. Осы кітапта жаңағы 10% деп айтырсыз ғой, 10%-ын жинау арқылы қалай Вавилондағы ең бай адамдардың бірі болған. Қатарынан кірген. То есть ол кісі жаңағы 10%-ды жинау арқылы, мысалы, былай қарасаңыз, қаншама өміріміз өтті, иә? Осы уақытың ішінде бүткіл алған ақшаларыңыздың 10%-ын, 200 мың теңге алдыңыз ба, 20 мың теңгесін шегеріп қойсаңыз, ол сізге білінбей де қалады мысалға. Бірақ өтергеле қомақты сома жиналады. Оны сіз қажетіңізге, ол жиналғаннан кейін сіз оны ана жаққа, мына жаққа виталды ұстамайсыз, оны сіз
кәдімгідей бір керек деген кәсіпке жобаңызға немесе керек жараңызға жаратасыз. Тамаша. Енді кәсіпкерлер үшін, өзінің кәсіпін дөңгелетіп отырған адамдар үшін қаржылық сауаттылық, қаржылық қауіпсіздік өте маңызды, оның болуы. Жалпы болмай жатқан жағдайда немесе төмен деңгейде болуы қаржылық сауаттылықтың кәсіптегі шығынға өзінің әсерін тигізе ме? Әрине, бұл кәсіптегі шығын жаңа бастап келе жатқан адамдарға бұл өте кері әсерін тигізеді. Бізге де мысалы енді біздің кәсібімізге 15 жылдай болады. 15 жылдың ішінде әртүрлі жағдайлар да болады. Жаңағы карантин кезінде, коронавирус кезінде, жұмыс істемей қалған кездерде. Сондай уақыттарда өзіміздің жұмысшылардың айлығын сақтап қалу мақсатында кішкене шығынға батып осы кісілерді оларды түсінуге болады. Сол кезде жұмыс беруші ретінде осында көп кәсіпорындарды білемін. Оларға да қиын болды, бірақ мемлекет тарапынан да қолдау болды, жаңағы мораторий, налогтарға, не сол себептен енді қазіргі таңда енді бет алып келе жатырмыз, көп кәсіпкерлерді білемін сондай. Енді бұл жерде тағы да айтатыным, мысалы, әр адамның өзің деңгейі болады. Мысалы, көп қарап жүріп, ортамда білем, жас қыздарымыздың ой-өріс мышлениялары кішкене енді өскілері келіп, одан кейін ол сол айтқан мақсатына жеткеннен кейін тағы да мақсаттарын арта береді. Сол кезде каждый, мысалы айтамыз ғой, мектепте, сыныптында, сатысында әртүрлі болады. Сонда қазіргі қыздарымыз бар, мысалға ортасында жүрген кезде, олар басында 5000 теңгеден курс сатып алып отады. Мотивация ретінде, қаржылық сауаттыру. Ал бүгін қарап отсам, 2 жыл бұрын сондай қыздарымыз, бүгін қарап отсам, жаңағы 5 миллиондық, 6 миллиондық курстарды басқа қалаларға барып өтіп отады мысалы. Оның да өзінің бір жақсы үрдісі деп ойлаймын, бірақ инфоциган дейді ғой қазір. Қазір барлығы сол интернетте бір ақпарат тарату мақсатында негізін қалап жатыр, бірақ солардың ішінде дегенімен ең керекті, ең нағыз жұмыс істейтін адамдар тауып, мамандар тауып, өзінің деңгейін жетілдірсе, жақсы болады. Нұрсыне нағызсай. Тамаша, жалпы енді бүгінде іскер, әйелдер, жалпы кәсіпте өте көп, яғни кәсіпті үлгері дамытуда өз кәделеріне жаратып, белгілі бір шаралар қабылдап жатады. Жалпы бүгінде іскер әйелдердің арасында жиі кездесетін кәсіп түрлері бар ма? Жиі кездесетін кәсіп түрі енді біздің облысымыз жақын арада негізі торговый промышленный зона болады деп өзім есептеймін. Өйткені біздің өзінің расположениеміз картада, мысалы, Қытаймен шекараласпыз, Ресеймен шекараласпыз. Сондықтан көбіне біздің қалада промышленность дейді ғой, жаңағы производство көп дамымаған шыны керек. Онда бізде зауыттарымыз аз. Сондықтан көбісі бізде торговляда. Торговляда, жаңағы сауда, иә. Сондықтан енді бізде қазір Қытаймен біздің арамыздан темір жолы келе жатыр салынып қазір. Енді ары қарай речной портты да қолға алып, иә, оны да жүзеге асырады деген ойдамын. Сондықтан енді біз екі мемлекетпен, екі мықты және территориясы үлкен мемлекеттермен шекаралас болғаннан кейін енді біздің Абай облысының территориясын енді торговый промышленный зона болады деп өзім ойлаймын. Сол салада біздің жұмыстарымыз өте көп атқарады әйелдеріміз, және де басқа да общепит, және де жаңағы услуга дейді ғой, сондай да көп көрсетеді. Вот біздікі солай. Тамаша. Жалпы енді сіздің тарапыңыздан белгілі бір кеңестер болса, кәсіпті бастауға ниет ететін жандарға таптырмас мүмкіндік болар еді. Енді кәсіпті бастамас бұрын біз ылғи ойлаймыз, рисктарын ойламаймыз. Осылай болады, ала қалам, өстіп нете салам, анаған көп адамдармен қарым қатынаста болғаннан кейін, иә, енді халықтың арасында жүргеннен кейін, адамдарды естігеннен кейін сондай ақпарат естимін, иә, солай өстіп аламын да, анаған беремін, сатам, осын шамамды көремін деп. Ал бірақ істеу барысында басқа да мысалға рисктарын ойламай жұмысқа кірісіп кетеді. Жақсы, енді айтады ғой, енді
жақсы ой. Жақсы жерге жетеді. Иә. Солай ойлағаным мен, бірақ нақты жұмысқа кіріскен кезде, соның астыңғы подводный камнын ойламай, сондай бір дұрыс емес жұмыстарға кіріп кетеді, әсіресе жастар. Вот сондықтан рисктар да ойлау. Маған бір үйреткені, бір досым, үйреткені, наоборот, жаңағы рисктарды көбейт. Рисктарды көбейтіп, сол рисктарды шешкеннен кейін ғана барып жұмысқа кіріс. Деп енді соны сол қағиданы қазір өзімде жұмысымда ұстанамын. Тамаша, көп-көп рахмет Ақмарал ханым, алтын уақытыңызды бөліп, студиямызға келіп қонақ болғаныңызға, берген кеңестеріңізге, сүбелі сұхбатыңызға, қажетті ақпараттармен бөлістіңіз, біздің көрермен үшін өте пайдалы болды деген үміттеміз. Алдағы уақытта өзіңізге тек қана сәттілік тілейміз. Рахмет. Шақырғандарыңызға. Қадірлі көрермен, жалпы бүгінде енді осы қаржылық сауаттылық деген термин, деген ұғым трендке айналып кеткен сияқты ғой. Шыны керек, нарық заманында қаржыны дұрыс пайдалану өте маңызды, келеңгі жағдайлар өте жиі кездеседі. Сондықтан бұны ескеру өткен әрине жөн деп санаймыз. Қадірлі көрермен, осы тақырыпта әріптесіміз Тамаша бейне материал дайындаған, бірге тамашала кейін хабарымызды одандары жалғастыратын боламыз. Мерекеден кейін азаматтардың қалтасы ортайып қалатыны жасырын емес. Онда езде банктер мен микроқаржылық ұйымдар көмекке келеді. Қазіргі таңда несиесін уақытылы төлемегендердің қарызы 390 миллиард теңгеден асты. Қарызды кешіктіретіндер биыл 11%-ға өскен. Несиені уақытылы төлемегендердің көбі алматылықтар. Тұрғындар ақшаны қалай үнемдейді? Айлық табыс қажеттілікті толық қамтамасыз ете ме? Қалай бар, солай жұмсаймыз. Ай сайын ондай үнемдемейміз. Бір айлықты үшке бөлесің, өзіңе, отбасыңа, өзің артық жинауға. Жете ма? Жеткізуге тұрсамыз сен? Жетіңкіремейді емес, жеткізіп, барын ұстап тұрамыз. Бірақ барлық қажетті заттарынан, өзінің алған заттардан, кейбір ақтарда атқасып. 3-4-ке бөлеміз. Жете ма? Онша жетпейді, бірақ жеткіземіз. Білмеймін, өзім көп балалы анамын негізі, бірақ үнемдеген жоқпыз. Ең бастысы сол қолымыз сол күні төлейміз бірінші. Соның ары қарай тамаққа кетеді, болды, одан аспайды. Тек қана тамаққа үнемдейміз. Артық бірдеңке алуға болмайды қазір. Бір барғанда бәрін ұстап ұстаймын. Үнемдемеймін, вообще үйрену керек. Жүргізген сауалнама қорытындысы бойынша халықтың басым көпшілігі үнемшіл емес. Айына 50 миллион табатын кәсіпкер Нұртай Асылбекұлының пікірінше қаржыны оңды-солды шашудың себебі көп екен. Оның бірі эмоционалды сауда. Енді адам өз бірінші өзінен бастау керек. Мысалы, осы қағиданы өзім жақсы ұстанамын. Қарның ашып тұрған кезде жаңағы дүкенге кірмеу керек. Неге десеңіз, мысалы, қарның ашып тұрған кезде үйдегілер айтады, саған нан ала сал, сүт ала сал деп. Сен барасында, қазір нан ала алайын, сүт ала алайын. Міне, қазір үйге барамында мына печенье жеймін, мына шоколадты жеймін дейді да, оны алып алады. Үйіне барады да, ыстық тамақ жеп алғаннан кейін, ол печеньелер және жерінбей қалып қалады. Міне, шығын дегеніміз осы. Эмоционалды саудаға бейім адамдар әдетте қаңтар айындағы өлара кезде қаржыдан қысым көреді. Сондықтан тапқан табыстың ретімен жұмсалуы кетер шығынды жоспарлаудан басталады. Қаржыгер маманмен бұл тәсілді жүзеге асырып көрдік. Орташа табыс Қазақстандағы 200 мың теңге деп алатын болсақ, оның 40%-ы бізде тамаққа кетеді. Ол бізде 80 мың теңге. Жалпы тамаққа сауда жасар кезде эмоционалды саудаға жол бермеңіз, тек қажетті тауарларды, тамақты ғана алуға тырысыңыз. Екінші 40%-ы бізде квартплатаға және коммуналды төлемдерге кетеді. Ол да 80 мың теңге. Бұл жерде суды, жарықты үнемдеуге тырысыңыз. Және 20%-ы біз депозитке саламыз. Депозитке 40 мың теңге. Депозитке ақшаңызды салмас бұрын банктің сенімділігіне мән бергеніңіз абзал. Қаржыны сауатты басқару мол мүмкіндіктерге жол ашады. Экономист Сапарбай Жобаев осылай дейді. Әсіресе теңге мен доллардың бағамы тұрақсыз кезде мына кеңеске назар аударыңыз. Орта топтағы халыққа айтар кеңесі мынандай. Біраз егерде ақшаң болатын болса, мәселен 10 мың долларына, оның 5 мың долларын сол долларда депозитте ұстау керек, ал қалған 5 мың долларын теңгеге
айналдырып, мәселен, 2,5 миллион теңге де ұстау керек. Сонда егер де сен жаңағы доллардың курсы көбейсе, мына доллардың ақшаң көбейді деп қуанасың, теңгедегі түсіп қалғанда ренжімейсің. А егер де доллар түсіп кететін болса, теңгең көбірек сатып алу қабілетіне ие болады. Сен ойлайсың, теңгеде мен көбірек ұттым дейсің, себебі теңгеге бізде жаңағы 14-15% жылдық пайыз береді. Бұдан бөлек сарапшылар қаңтар, ақпан айларында және басқа да той томалақ пен жиын кештерден бас тартуға шақырады. Онлайн тренингтер мен курстарды да шегере тұру керек. Әрі жеңілдіктерге алданып, сауда дүкендерінің маркетингтік қадамдарына сеніп қалмауға жеттейді. Барынша, мына үш қағидаға мән берейікші. Бірінші, асығыстық танытпайық. Бірден барып, эмоцияға беріліп, кредитқа кірмеңіз. Екіншісі, міндетті түрде процентті қараңыз, несенің пайызын. Өйткені ұлттық банк бекіткен 52% ол барлық банк өздері қоя алады. Сондықтан процентке мән берейік. Үшінші, әрине ол келісім шартты оқу. Осы үш нәрсеге біз қатты мән беретін болсақ, біз осыншама кредитқа ұрынбайтын едік. Алдағы уақытта мерзім өткен кредиттер бар азаматтарға жаңа тұтынушылық несе беруге тыйым салынады. Сондай-ақ, әскери қызметін өтеп жүрген сарбаздардың несе алуына мораторий енгізу жоспарланып отыр. Қадыр көрмен, біз тікелей эфирдеміз. Хабарымызды одан әрі жалғастыра, тағы да бір өзекті, қызықты тақырыптан ой өтетін боламыз. Таныс болыңыздар, тақырыбымыз өнерлі өрендер жетістігі. Яқымбатты көрермен, студиямызға жайғасқан қадірлі меймандарымыз да бар екен. Таныс болыңыздар. Айдана Айдын қызы, халықтық және эстрадалық би ансамблінің жетекшісі және өзінің бишілерімен кішкентай аруларымызбен бірге келіп отыр екен. Қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер. Сәлем, дейміз е қыздар. Тамаша, көңіл күйіңіз қалай? Жақсы, тамаша. Керемет, таяуда ғана Алматы қаласында Алматы жұлдыздары, иә, осындай атпен би байқау өткен болатын. Сол байқауда топ жарып келдіңіздер. Енді жалпы байқау жайлы тоқталып өтсеңіздер, қалай өтті? Конкурсымыз халықаралық деңгейде өтті. Яғни, тек қана біздің Қазақстанның әртүрлі аумақтарынан бөлек шет мемлекетіміз, көрші мемлекет Қырғызстаннан да келуші қатысушылар болды. Жаңағы бәсекелестік өте жоғары деңгейде болды. Қазылар алқасы да өте сондай бір қатаң болды деп айтсам да болады. Қиын сайыстардың бірі болды. Солардың ішіне топ жарып, неке бас жүлдені иелендік. Тамаша, енді байқауда жаңа айтып жатсыз, қатаң болды деп, жалпы қандай талаптар қойылды, негізгі талаптары? Талаптар болғанда жаңағы билердің өздері әртүрлі жанрларға бөлінеді ғой. Сол жанрға байланысты дайындап алып келесің. Ары қарай сенің жұмысыңды қазылар алқасы бағалайды. Яғни бидің қойылымы, оның лексикасы болады, музыкасының сәйкестігі, жаңағы рисунктарының ауысуы, қимылдарының жас ерекшелігіне сай болуы, костюмдерінің сай болуы, жаңағы балалардың физикалық дайындықтары, әсіресе классикалық дайындықтары мен эмоциялық беру, биді жеткізе білу мәнері өте қатты бағаланады, осы жақтарынан қатты сынайды бізді. Жалпы биде байқауда бір ғана би болды ма, не бірінші кезеңнен тұрды ма байқау? Бір ғана кезеңнен тұрады, иә. Бір кезең әртүрлі жанрлар және де возрастная категория, жаңағы жас ерекшеліктеріне қарай бөлінеді, иә. Тамаша, түсінікті. Тамаша. Жалпы енді қыздармен жеке таныссақ, иә. Қанша жастасыздар? Өздеріңіз жайлы ақпарат бере кетсеңіздер. Иә, қыздар. Бастай бастай. Аты. Иә, есімің? Асылым. Асылым, иә? Тамаша. Қанша болды бимен айналысып жүргеніңе? 4 жасынан бастап ансамбль Айданаға бардым. Ой, тамаша. Аха, келесі қыздар? Менің атым Аяла. Аяла. Жасың нешеде? 8-де. Керемет. Көп болды ма бимен айналысып жүргеніңе? Тамаша. Менің атым Айназ, бимен айналысып жүргеніме 4-ші жыл. 4 жасынан бастап келдім. Қандай би түрлері өздеріңізге ұнайды? Иә, қандай билерді білесіңдер? Білесіңдер, иә? Қазақ би ма? Иә. Тамаша. Байқау қалай өтті, ұнады ма? Иә. Қорыққан жоқсыңдар ма? Жоқ. Тамаша. Жалпы қыздарға қобалжу болатын шығар, иә, жарыстың алдында? Иә, болады. Қалай жігерлендіріп қолдайсыз? Дәл сахнаға
шығар алдында жинап алуға тұрсам балаларды, назарларын тек қанақ биге аударып, барлық қорқыныштарды басуға тұрсам, себебі балаларға айтам, сендер қаншам уақыт бойы дайындалдыңдар, биді жатқа білесіндер, орындарын бәрін біліп тұрсындар, сондықтан еш қобалжитын, қорқатын жағдай жоқ, сондықтан да алаңдамандар деген сияқты жаңағы наставление берем. Енді байқау халықаралық деңгейде өтті ғой, дайындық қызу болған шығар, қанша уақыт дайындалдыңыздар? Біз бір биді 2-3 айда дайындаймыз. Жалпы бұл биді, бұл байқаудың алдында да дайын болған болатын, қаламызда өткен тағы да қалалық, халықтық жарыстарда да жүлделі орындар иеленіп жүрдік. Сол кездерде де бұл бимен шыққан болатынбыз. Енді білуімше, командалдағы қыздармен үлкен құраммен барыпсыздар, иә? Өздеріңіз толықтыра кетсеңіздер, қай жастағы жас ерекшеліктеріне байланысты бір ерекшеліктер болып жатты ма, иә? Қандай би қойылымдарын апардыңыздар? Жалпы менде өзімнің ансамблімнен 3 тобымды апардым. Ең кіші топ, одан кейінгі кіші топ, және де ортаңғы топты апардым. 3 тобымнан әр топтан 2 биден болды. Бұл тобымызда жаңа қазақ биінен бөлек латиноамерикандық би болды. Ортаңғы топта өзбек би мен үнді би болды. Және де кіші топта су перілері би болды. Сондай әртүрлі жанрдағы, әртүрлі возрасттағы топтарында алып бардым. Өзге ұлт өкілдерінің билері де жалпы бүгінде өте танымал, иә. Білдіршіндердің тарапынан да қызығушылық байқала ма жалпы нақты осы стильге? Негізінде қазіргі балалардың көбісі заманауи биді үйренгілері келеді. Маған ансамбльге келудің себебі, мен ойлаймын, ата-аналардың қалаулары ма деп, өйткені халықтық, эстрадалық билерді балалар көп түсіне бермейді ғой. Ал маған, бізге ансамбльге келгеннен кейін барып, балаларды қызықтыра алғандықтан, балалармен дұрыс қарым-қатынас жасай білгендіктен, балалар сүйсініп, осы жанрды, осы биді ұнатып қалады деп ойлаймын. Жалпы сіздің би ансамбліңіздің құрылу тарихына тоқтала кетсек, жалпы бастапқыда жұмыс барысы қалай басталып еді? Өзіңіз баяндап берсеңіз. Бізде ансамбль ашылғанына 6 жыл болды. Ең алғаш ашылған кезде мектептің актив залында болған болатынбыз. 10 бала болды менде ең басында. Жалпы балаларды мүлдем қандай би қою керек, қандай жарыстарға апару керек, ештеңе білмеймін, қандай сайыстар қайда өтіп жатқан, оның барлығынан біртіндеп келеді екен. Енді әрине қиын болды, түсінбейсің, не істеп жүрім, әйтеуір балаларда жаңағы физический подготовка жасайым, билерін қойып жатырмын, ал дальнейшем не істейміз біз, қандай сайыстар өтіп жатыр жалпы деген сияқты. Оны барлығын іздену арқылы солайынан ақырындап өзімізді көрсеттік, сайыстарға шықтық, ал қазір бізді ұйымдастырушылар өздері шақыратын болды. Күніне бірнеше шақыртулар келіп жатады бізге келіңіздер, қатысыңыздар деген сияқты. Осының барлығы біртіндеп жаңағы опытпен келеді. Тәжірибемен, иә. Тамаша, яғни басында жаңағы кішкентай деңгейден бастап, бүгінде осындай халықаралық деңгейде топ жарып, гран-при иеленетін дәрежеге жетіп отырсыз. Әрине үлкен жетістік, үлкен қуаныш, иә. Тамаша, сәл сұхбатымызды үзе тұрайық, сәлден кейін жалғастыратын боламыз. Қадірлі көрермен, дәл қазір өздеріңізге бейнеклип ұсынғымыз келіп отыр. Музыкалық үзіліс жасайық, әуезді ән тыңдап алсақ, кейін хабарымызды жалғастыратын боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Тікелей эфирдеміз, қадірлі көрермен, хабарымызды одан әрі жалғастырайық. Біз хабарымызда би өнері жайлы ой өрбітіп жатырмыз. Айдана ханым, енді өзіңізге кезекті сауалымыз. Жалпы неліктен балалар, неліктен бүлдіршіндер? Себебі біздің студиямызға тағы да қыздар толығып жатыр, қонақтарымыз. Бірінші қыздармен танысып алайық, кейін өзіңізге сауалды қоя жатармыз. Қыздар, қош келдіңдер, көңіл күйлерің қалай? Жақсы. Нешедесіңдер, аттарың кім? Менің атым Бағым, мен 5-темін. Ой, қандай. Ой, тамаша. Менің атым Алима, мен 7-темін. Менің атым Дұрай, мен 7-темін. Керемет.
Жаңағы сауалы неліктен бүлдіршіндер, неліктен балалар, себебі енді көбінесе балалармен жұмыс жасау күрделі деп жаңағы ересек адамдармен студия ашып жатады, иә, өзіңіз неліктен жаңағы осы кішкентай балалардан алдыңыз? Балалар менің жаңағы ұстаздық қасиетім деп айтайын ба? Балалармен тіл табыса алу, кішкентай кезімнен өзім балажан болдым, сіңілдерімді, бауырларымды ойнатқанды жақсы көрдім. Одан кейін мен бастауыш сынып мұғалім мамандығында оқыған болатынмын. Практикада жүрген кезде мен уже білдім, что мен ары қарай да балалармен жұмысымды жалғастырғым келетінін. Себебі балалардан мен керемет бір әсер аламын, сондай бір жағымды энергия аламыз. Балалардың көңілдері шынайы, олардың жаңағы талпыныстары, үйренгісі келетіндері, соның барлығы маған ұнайды. Когда балалардың өздерінен отдача болған кезде, ары қарай да үйреткім келіп тұрады, ары қарай да жұмыс жасағым келіп тұрады. Сондықтан да балаларды өте қатты жақсы көремін. Тамаша, енді балалардың әрқайсының мінез құлқы әртүрлі ғой. Жалпы бұл ретте психологиялық тұрғыдан біраз біліктілікті қажет ететін шығар, иә, бұл мамандық? Иә, балалар бізге жаңадан келген кезде әрине подход жасау керек болады. Әрбір балаға, кейбір балаға еркелетсең мақтау керек, кейбір балаға қатал болу керек деген сияқты әртүрлі подходын тауып аласың. Одан кейін барлық балаларды бір тәртіпке келтіру керек болады. Себебі әрбір балаға жеке көңіл бөліп отыра алмайсың. Басында ғана сондай подход жасалынады, одан кейін барлық балаларға бірдей требование, бірдей топтық жұмыс, иә. Бірдей тәртіп. Енді қыздардың костюмдері өте ерекше екен. Жалпы костюм жұмыстарын таңдау барысы қалай жүзеге асады? Енді белгілі бір ақылдасып ортақ шешімге келесіздер ме? Осы дизайн кімдікі, иә? Жалпы костюмді таңдаған кезде мен жаңағы эксперттермен ақылдасқан жақсы көремін, яғни тігіншілер, егер де олардың дизайнерлік қабілеттері немесе дипломдары болса, сол кісілермен ақылдасамын. Бүгінде ата-аналармен ақылдаспаймыз костюм жайлы. Мен өзімнің қалауымды жасаймын, көп ізденемін, әртүрлі жаңағы қаздамаған білесіздер, интернет, әртүрлі программалар бар, сол жақтарын ізденіп костюмдарды өзім ойлап табамын. Одан кейін жаңағы ақылдасамын, түсі үйлесіп тұр ма, мынандай материал алсақ па деген сияқты тігіншілермен. Қазір де уже қандай материалдардың түрлері бар екен, қандай фурнитуралардың түрлері бар екен, уже біліп алдым. Сондай бір қабілетім ашылды, иә. Қиынға түспейді десем де болады. Қандай түстер үйлесетінде дизайнерлік тағы да бір қабілетім ашылды. Және де курсты да оқып алдым өзім осы жолы. Сонымен жаңағы жетілдірсіңіз. Иә, жетілдірдіңіз. Тамаша, жалпы енді би қойылымдары үлкен дайындықты қажет етеді ғой. Жалпы әрбір би қойылымы, жаңа би қойылымның өзі белгілі бір процестерді алады. Енді осы тұста жаңа би қойылымдары қалай қойылады, өзіңізден білсек. Биді қоймас бұрын мен ойланамын, бізде бұрын қандай би қойылмады жалпы ансамблімізде. Соған орай жаңағы шабыттанып, жаңағындай музыка іздеу арқылы, немесе бір кейде бір видео ұнап қалады, кейде бір кинодан, бір концерттен бір нәрсе ұнап қалуы мүмкін, сол жерден түрткі болып бір идея келеді. Иә, мен осындай қазақ биін қойғым келеді деген бірінші ой келеді. Одан кейін барып музыка іздеймін, соған сәйкесіне. Одан кейін көз алдыма елестетемін, қандай киіммен жүргендері балалардың. Не болмаса керісінше болады, бір музыка ұнап қалады маған, сол музыкаға орай биді қоюым мүмкін. Тамаша. Әртүрлі жаңағы шабытымызға байланысты. Шабыттың оянуына байланысты. Иә. Жалпы музыкалық таңдау, ән таңдау қаншалықты маңызды? Өйткені жалпы биді көрген кезде бірінші әуенмен басталады, ерекше бір көңіл күй беретінде осы әуен ғой, иә. Жалпы таңдауға қаншалықты мән бересіз? Әуен әсер етіп жатады, иә, көбінесе. Иә, музыка жағына келгенде мен өте талғампазмын. Жаңағындай құлаққа уже сіңіп кеткен музыкаларды қоймауға тырысамын. Жаңасын іздеуге, немесе жаңағы стилизованный түрлерін, ескіні жаңартылған түрінде қоюға тырысамын.
сондықтан да музыка бірінші жеңіл жаңағы естіген кезде о деп бүйтіп өзіне қарататындай болу керек деп ойлаймын. Сол себептен де аса көп мән беремін. Егер де ең бірінші биді ойласам, музыканы ұзақ іздеуім мүмкін. Сол жағынан үйлесімділік жағына да мән бересіз, иә? Иә, міндетті түрде. Тамаша. Көп көп рахмет Айдана ханым, алтын уақытыңызды бөліп келгендеріңізге. Енді дәл қазір қыздардың биін тамашаласақ деген ойымыз бар. Сондықтан қандай би билейсіздер? Қандай би білеміз? Қазақ биі. Қазақ биі. Ұлттық биімізді тамашалайық, онда дайындала беріңіздер. Қадірлі көрермен, біз дәл қазір Айдана ханымның бүлдіршіндерінің биін, кішкентай бишілеріміздің, кішкентай аруларымыздың биін тамашалайтын боламыз. Сәлден кейін байқауда билеген қазақ биі дәл қазір өздеріңізге тарту ретінде берілетін болады. Жалпы бұл би осы Алматыда өткен халықаралық Алматы жұлдыздары байқауында гран-при келген қойылым есепте болады. Сондықтан қадірлі көрермен арнамыздан алыстамаңыздар. Дәл қазір ерекше әсем көрікті би тамашалайтын боламыз. Иә, қымбатты көрермен, назарларыңызға әдемі көздің жауын алатын биді ұсынамыз. Бірге тамашалаңыздар. Қадірлі көрермен, осындай тамаша көңіл күйде әсем бимен хабарымызды қорытындылаймыз. Біздермен қоштаспаймыз, келесі бағдарламада жүздескенше аман сау болыңыздар. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Ел назары бізде болсын, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.